Қайырлы таң, құрметті көрермен. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Бүгін 24-ші желтоқсан, сәрсенбінің сәтті күні. Және бүгін әдеттегідей таңды сіздермен бірге қарсы алатын шекті қыздарыңыз Диана Қырықбай. Және де менің әріптесім Тәуекел Мүсілім. Бүгінгі жаңа күніңіз толағай табыспен сәттілікке толы болсын. Арнамыздан алыстамаңыздар, біз жаңа күннің сәрсенбілік шығарылымын бастаймыз. Бүгін 1994-нің 24-ті сәрсенбі. Бүгін батыс елдері Сочельник атты католиктік мейрамын тойлауда. Сочельник мерекесі әулие Иса пайғамбардың туған күні қарсаңында тойланады. Дәстүрге сай, әр дайым осы күні Иса туылған жер Вифлеемде мерекелік шеру өтуде. Түн ортасы ауғанда шіркеуде месса басталады. Месса Ватиканда өтетін ең салтанатты қызмет түрі. Сондай-ақ бүгін Албания республикасының ұлттық мейрамы республика күні мерекесі. Бұл ел 1912 жылы 42-тің 28-інде тәуелсіздігін алды. 1946 жылдың қаңтардың 11-інде Албания халықтық республика болып жарияланды. 1976 жылғы конституцияға сәйкес Албания халықтық социалистік республика деп атын өзгертті. Қазақстан республикасы мен дипломатикалық қарым-қатынасын 1993 жылғы 42-тің 21-інде орнатты. Бүгін әлемде осындай жаңалықтар орын алып отыр. Елімізде және әлемде қандай жаңалықтар болып жатыр екен? Ол жайлы келесі айдарымыздан біле аласыздар. Олай болса, жалықтырмайтын жаңалықтар айдарынан назар аударайық. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері әнші Қарақат Әбілдина елбасының қаулысымен президент жанындағы әйелдер ісі және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның мүшесі болып тағайындалды. Әнші Инстаграм әлеуметтік желісіндегі парақшасында бұл күтпеген жаңалық болғанын жазған. Өнерге деген адалдығым, өмірге деген сүйіспеншілігім, халықтың берген ықыласын байқаған Гүлшаран Аушанқызының ұсынысымен болып елбасының қол қойған жаңалығын Бенефис шоудың түсірілімі барысында естіп, Қыдыр екеуміз бірге қуандық. Ең алғаш болып құттықтаған да азаматым болды. Мені әйел бақытына, ана бақытына бөлеген әуелі Алланың арқасы. Қай жетістікке жетсем де жанашырым Қыдырымның арқасы деп білемін деп әнші қуанышқа толы сезіммен бөлісті. Ендеше Қыдекеңнің қарақатын біз де осы қуанышмен құттықтаймыз. Танымал Голливуд актрисасы Анджелина Джоли көпшіліктің алдына уақытша шыға алмайтын болды. Шексіз таланты мен сұлулығы арқылы әлемді мойындатқан актриса жешішекпен ауырып қалды. Бұл туралы Джолидің өзі ғаламтор желісі арқылы хабарлап, әлеуметтік желдегі достарына өзінің сәлемдемесін жолдады. Сонымен қатар Голливуд жұлдызы Анджелина Джоли жақын уақытқа жоспарланған шараларға қатыса алмайтынын айтқан. Аталмыш ауруға шалдыққанын айтып, тіпті өзінің Unbroken немесе Не сломлены деп аталатын фильмінің премьерасына да қатыса алмайтынын жеткізді. Картинаның премьерасы ертең, яғни 25-ші желтоқсан күніне жоспарланған. Мен сіздерді сағынып, үйде отыратын болдым. Бұған сен алмаймын. Бұл фильм мен үшін өте маңызды еді. Алайда өмір деген осы, деді Джоли табынушыларына жолдаған бейне жазбада. Қазын Әбдіғаппар, жаңа күн. Тәуекел, биылғы жылдың соңғы күндері де таяп қалды. Диана, жылқы жылы жаман болған жоқ, келе жатқан қой жылда сәттілікпен табыс әкелеріне шүбәм жоқ. Тәуекел, сен қазақ халқы жылқыны ерекше құрмет тұтатын білесің бе? Мінсе көлік, кисе кием, жесе тамақ, әсіресе жылқының сүті, қымыздың пайдасы туралы айтпасақта белгілі. Оны мен толықтай білем, тек таза су ішіп, шөп талғап жейтін жылқыны қазақ қыстыгүні соғым деп жеген. Қойдың да пайдасы өте көп. Ол да кисе кием, жесе тамақ, семіздікті тек қой көтерер. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған деген нақыл сөздер қойдың маңыздылығын айқындаса керек. Ал осы жылдың соңғы күндерінде ауа райы қалай болмақ екен? Олай болса кезекті ауа райы болжамына берейік.
Әнім не дегенше жаңа жылды табалдырықтан атта бас қалдыр. Я жаңа жыл отбасылық мереке. Баршамыз жаңа жылды үлкен дайындықпен күтіп алуға тырысамыз. Әсіресе дәстүрімізге сай қонақты ерекше ілтипатпен, қарсы алып, ықыласпен ас ұсыну қазаққа тән қасиеттердің бірі. Сондықтан бүгінгі шығарылым жаңа жылдық дастархан тақырыбында болмақ. Ал Диана, сен үшін жаңа жылдық дастархан қандай болу керек? Тек мен ғана емес, барлығымыздың жаңа жылда әзірлейтін салатымыз бар емес пе? Я, ол салаттың атын білем, оливье салат. Я, дәл таптың тәуекелі, оливье салаты ең кең тараған салаттың бірі. Дәмі, сәні, салтанаты жағынан дастарханның төрінен орын алатын салат. Әрқашан қонақтарға ұсынылатын бұл салаттың дәмі ешқашан ескірмейді. Оливьеден дәм таты көрмегендер жоқ шығар. Негізі бұл салаттың отаны Франция елі. Атақты салаттың авторы да адақты шебердің есімі Люсьен Оливье. Салаттың дүниеге келген ресми жылы болып, 1860 жылы белгіленген. Люсьен Оливье өз заманында Эрмитаж мейрамханасының меңгерушісі болған. Ас мәзірінде осы салат пайда болысымен мейрамхана әлемде ең көп адам келетін дәмханаға айналды. Люсьен Оливье. Оливье салатымен көпшіліктің асқызанын жаулап алды десек те болады. Бір емес бірнеше жүз жыл өтсе де дастарханнан өзіне лайық орын алады. Бірақ бұл салаттың калориялығы өте жоғары, өте тойымды. Сондықтан денесінің сымбаттылығына мән беретін жандарға мұқият болуын ескертеміз. Ал біз оливье салаты туралы әңгімемізді үзе тұрып, кезекті денсаулығымызға пайдалы кеңестермен бөлісетін тән саулық айдары береміз. Адамның табиғаттан алатын ең үлкен сыйы ол денсаулық. Денсаулық дегеніміз адам жаны мен тәнінің амандығы. Сондықтан да жан саудың тәні сау деп орында айтылған. Әрбір адам баласы өз денсаулығына мұқият болғаны абзал. Бірақ осы аурумен аурудың да жолдары баршылық. Ал оны әркім әр қалай қолдана білет. Ал біздің келесі кейіпкеріміз мен ауруға жол бермейтін адаммын дейді. Енді мен өзім ауырмауға тырысамын. Бірінші айтады ғой, ауырмаудың жолын жасау керек деп. Бұрыннан осы тұрмысқа шықпай тұрғанда да үнемі таңертең жүгіретінмін, ауырып қалмас үшін көп ауырмайтынмын. Негізі әр аурудың өз шипасы бар, яғни өзіне тиесілі емі бар. Бір жеріміз ауырса, дәрігердің көмегіне жүгінетініміз анық. Десек те, дәрінің түр-түрін қабылдау арқылы адам ағзасы соған машықтанып алады екен. Сол себепті де көптеген адамдар ауырған кезде бірден дәрігердің көмегіне жүгінбей, өз беттерінше халық ем арқылы емделіп жатса, ал екінші біреуі аурудың алдын алу үшін түрлі ем-дом қабылдап жатады. Мұның да айтарлықтай пайдасы бар екеніне сенімдері де мол. Мен мысалға таңертең бал бір стақан суға бір қасық балды жай ертіп, соны күнде міндетті тамақтың алдында ішем. Бақыт ханым айтқандай, денсаулығыңызға пайдасын тигізер пайдалы қорек болса, оны күнделікті әдетке айналдырғаныңыз әрине жақсы. Ал ең бастысы, жаныңыз да тәніңіз де сау болсын десеңіз, онда салауатты өмір салтын ұстанып, бүгіннен бастап спортпен шұғылданыңыз. Бүгінгіні ертеңге қалдырмауды әдетке айналдырыңыз. Бақыт Есполова, Елнұр Хасиман, жаңа күн. Люсьен Оливьенің бақталастары әдеттегіде әлемді аузына қаратқан салаттың көшірмесін жасап шығаруға талпынды. Алайда ешкім Люсьен Оливье секілді жасай алмады. Шебер аспаз өзінің құпиясын өле-өлгенше ешкімге жария етпеген. Я, тек қана 1904 жылы бүгінде сізбен біз қорек етіп жүрген салат әзірленді. Қазір әркімнің өз рецептері бар десе де болады. Асхана қожайындары салатты дайындау үшін қолда барды қоса салаудың шебер болып бара жатыр. Заманауи оливье салатынан сүрленген тауықты, теңіз таяқшасын, жүгеріні маринатталған қиярды, тіпті жібітілмеген алманы көруге болады. Ал патшалық тағамға айналған нағыз классикалық оливьенің құрамы мынандай еді. Бір бұзаудың тілі, екі қара бауыр, бір қадақ түйірсіз қара уылдырық, екі қадақ жаңа піскен салат, 25 қайнатылған шаян, екі банка
пикули, бір банка соя қосып әзірленген тұздық, екі қияр, бес қаты піскен жұмыртқа. Әрине, біз дайырлайтын оливьеден мүлдем өзгеше. Ал жаңа жылды ең асыға күтетін Аяз атаға алдын ала хат жазып сыйлық күтетін кімдер? Әрине, ол бүлдіршіндер. Олай болса, бүлдіршіндеріміз жаңа жыл қарсаңында бізге не дайындапты? Оны біз Балапан айдарынан тамашалаймыз. Қайырлы таң, қымбат көрермен, эфирде жаңа күн бағдарламасы. Диана, бүгін бізге қонақ келді, соны таныстыра кетсең. Иә, бүгінгі студиямыздың қонағы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік драма театрының актрисасы Гүлшат Тұтова. Гүлшат Тұтова, Мұхтар Әуезов атындағы драма театрдың актрисасы, атақты сықақшының жары, өнердегі және өмірдегі өміріне дән риза. Гүлшат ханым, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай өткені бір аптадан кейін босағамызға жаңа жыл аттап келеді ғой. Я, көңіл күй өте тамаша. Жаңа жылды жаңа көңілмен қарсылайық деп, көңіл күйімізді көтеріп, позитивтерді шақырып жатырым. Осы жаңа жылдан қандай бір үміт күтесіз, жаңалық күтесіз? Әрбір жаңа жылда енді Аяз атамыздың өзі балаларға және сыйлық беріп жатады ғой. Сол сияқты менің де ішкі дүниемде сондай бір сыйлық күтем, жаңа бір ертегі әлеміне кіретін сияқтымын, ендігі жылы аттасам, осындай әсерлер алам жаңа жылда. Сол балалық күндегі әсер қалып қалған ғой деймін шамасы. Енді жолдасым әдемі сыйлықтар сыйлатса, қалай менің көңіл күйім көтеріледі? Негізі ол кісі сыйлайды. Әрине сыйламаса, көңіл күй түсіп кетеді ғой. Дұрыс. Әйел затымыз ғой енді, бізді еркелетпесе болмайды. Әрине, онымен толықтай келсем. Ал негізі бір апта уақыт қалды, дастархан қалай дайын ба, әдетте дастарханыңыз қандай? Енді жаңа жылға енді әрбір үй дастархан керемет дайындайтын шығар деп ойлаймын. Енді дастарханда әлбетте және оливьеміз, және өзіміздің қазы қартамыз. Бешбармақ болады дейсің. Ол енді әрине, ол азаннан бастап қайнала бастайды енді, түнгі сағат 12-ке дейін соны жеп бітіруіміз керек. Сол енді жылдағы жасайтынымыз сол, өзіміздің үйде ең жақсы көретінім отбасыменен каминді жағып қойып, отырып, және шайды ішіп, енді романтика болса, өте керемет болар еді. Енді әрбір үйдің ырымы бар өзінің, мысалы, қой жылы келе жатыр деп бір шөпті дайындап қояды, суды дайындап қояды. Табалдықтан аттаған қой жақсы көңіл күймен берсін. Қойдың өзін әкеп қоямай дейсін ғой. Жылғалып келсін дейді. Бұлдай ырым бар ма сіздерде? Иә, сондай ырым болатын. Енді жылан жылы болған кезде, біз және қызымыз екеміз, және жыланның мүсінін салып, сондай салат жасадық. Енді мынау жылқы жылы келген кезде, енді жылқының несін салайық деп едік, қолымыздан келмей қойды. Енді қойдықын енді биыл жасап көрерміз. Енді жасасам, енді әлеуметтік желілерге мені жасадым деп салып жіберемін. Ал қой жылында қойдың басын қоясыз ба столыңызға? Жоқ, енді бір жағынан айтады ғой, жылқы жылы жылқының несін, қазын сүсін жемеңдер, үйткендер, бүйткендер деді ғой енді. Енді ондай болған жоқ, оны жеп қойдық енді. Ал енді қой жылы енді жылқының етін жей салайықшы. Енді қойдың басын қойып, ондай жасамаймыз.
Кетіп бара жатқан жылға реніштеріңіз бар ма? Жоқ, Құдайға шүкір, тәубе, ешқандай ренішіміз жоқ. Әрбір жылымыз осы жылдағыдай болып өтсінші. Өте биылғы жылы, былай айтсам, өте жақсы жыл болды өзіміздің отбасымызға да, өнерімізге де, жәнілегі, театрда болды. Бір сол есте қалған бір сәт айта кетсеңіз. Иә, осы жылы мысалыға мен өзіміздің театрда Көктем фестивалінде жүлделі орында ие болдым. Жәнілегі, иә, биыл енді мына неше фильмдерге түсіп тастадым. Енді алдағы жылда да тура осындай, иә, табысты жылдардың бірі болды. Енді алдағы жылда да Құдай қаласа осындай жыл болсын екен деп тілеймін. Екесе көп болсын деп тілеймін. Негізі осы жылдың соңында адам баласы отырып алып өз-өзіне қорытынды жасайды ғой. Мінекей мен осы істерді бітірдім, арманыма жеттім, мынау істер болмай қалды, ал келесі жылы мен мынау істерді істеймін деп бір қағазға түртіп қояды, жастықтың астына қойып қояды. Істейсіз бе осындай істерді? Бір жылдан кейін бірақ алып соны тексереді дейсің ғой. Орындалды ма жоқ па? Иә, кей кездері жаңағы үйде отырған кезде кей кездері жазып қоятын әдетім бар. Мына жылы мынандайды болған, мына жылы болмай қалды сол нәрсем деген сияқты. Енді бұл жылда, бұл жылғы жазғанды көрсем жоқ болған сияқты. Бірақ енді осы ендігі жылы болатын нәрсе үлкен бір проектім бар. Сол проектім орындалып кетсе, сонда ендігі жылы сіздерге келіп айтамын, орындалды. Жақсы, онда қызықты әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, әріптестеріміз дайындаған бейнесюжетке берейік, одан әрі қарай жалғастыратын боламыз. Бүгін ас болсын айдарында жаңа жылдық дастырханның сәнін келтірер қозы салатын дайындау тәсілімен танысамыз. Бұл салатты дайындау үшін бізге 400 грамм қақталған тауық еті, 2 қияр, 100 грамм қатты ірімшік, 6 тал пісірілген жұмыртқа және 100 грамм қара өрік, майонез, тұз және көк шөп қажет. Алдымен қақталған тауық етін сақтап тура аламыз. Сонан соң қияр мен ірімшікті үккіштен өткіземіз. Жұмыртқаның сары уызы мен ақ уызын екі бөлік тарелкеге салып, сары уызын шанышқымен ұнтақтаймыз. Бір ақ уызды салатты сәндеу үшін алып қаламыз да, қалғанын үккіштен ұсақтап өткіземіз. Қара өрікті ұсақтап тура аламыз. Енді барлық туралған қоспаларды тарелкеге қозының үлгісінде саламыз. Ең алдымен тауық етін салып, тұз қосып үстінен майонез жағамыз. Екінші бөлік қияр, онан соң ірімшік және жұмыртқаның сары уызын салып, арасына тұз қосып, әр бөлікке майонез жағамыз. Енді қара өрікті қозының бас бөлігі ретінде саламыз, бірақ аз ғана қара өрікті қозының аяғын жасау үшін сақтап қоямыз. Жұмыртқаның ақ уызын қозының терісі ретінде саламыз. Жұмыртқа қуызын домалақтап турап, көзін жасаймыз. Ал қара өріктің кішкентай ғана бөлігі қарашығы болады. Ал мұрнын майонезбен саламыз. Қалған қара өріктен қозының аяғын жасаймыз да майонезбен сәндейміз. Міне ақ қозымыз дайын. Енді айналасына көк шөпті турап безендіреміз. Жаңа жылдық сәнді әрі дәмді салатымыз дайын. Ас болсын! Біздің арнамызға қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Эфирде жаңа күн бағдарламасы. Бүгін студиямыздың қонағы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік драма театрының актрисасы Гүлшат Тұтова. Әңгімемізді одан әрі қарай жалғастырайық. Бір жыл бойы қандай істерді бітірдіңіз, қандай фильмдерге түстіңіз? Атап өтсеңіз. Театрдағы бізге бөлініп жатқан рольдердің бәрін былай айтқанда орындап, ойнап жатырмын. Биылдығы әйтеуір маған театрда жемісті жыл болды, жәнілдегі айтып өткендей. Ал енді фильмде міне дәл қазір осы уақытта Еркін Рақышевтың «Соқыр қыз» атты фильмінде басты рольде ойнап жатырмын. Және «Соқыр қыздың» анасын сомдап жатырмын. Енді Құда қаласа ол ендігі жылдың көктемінде мына көрерменге тартылып қалатын шығар деген ойдамын. Енді
басқа да фильмдерге түстім енді, бірақ олар енді бұл сияқты үлкен ауқымды рольдер болмады, бірақ және эпизодтық рольдерді бүкіл фильмдерден әйтеуір қалған жоқпын деп ойлаймын. Негізі менде тағы бір сұрақ, Гүлшат ханым, бұл негізі киноға түскен мынау театрдағы жұмысыңызға кері әсерін тигізбей ма? Жоқ, әрине, бұл енді өнер болғаннан кейін барлық жағында жүресің ғой, енді театрға бос уақытыңда барасың, спектакльдеріңді реттеп қоясың, және де мына күні мен сәйкестендіріп. Биылғы жылы театрда премьералар көп болды, негізі көңіліңізден шыққан рөлдерді айтып берсеңіз. 100 жылдық махаббат. Өте сәтті шықты деп ойлаймын. Мына және де біздің театрда мына Литвадан келген режиссер Қорқыттың көрін қойды, Иран ғайыптың. Ол да мына сәтті шыққан премьералардың бірі болды деп ойлаймын өзім. Таңсұлу қойылымы болды. Ол да өте сондай ауқымды және де голографиямен жасалынған сондай ерекше спектакль болды деп ойлаймын өз басым. Енді Құда қаласа, ендігі жылға да үлкен-үлкен театрдың жоспарлары бар. Жақсы. Бәрекелді. Ал Гүлшат ханым, тағы да бір қызықты сұрақ негізі отбасыңызға қатысты. Сіз енді өнер адамның жарысыз, сол енді қиын емес па? Бір қазанда екі бас қалай қайнап жатсын дегенде, осы сұрақты жиі қояды бізге. Мен айтам, енді біз екеумізде өнер адам болғаннан кейін біздің қазанымызда екі бас пісіп-пісіп әптен болған деп. Бір болып кеткен шығарсыздар. Бір бас болып кеткенбіз қазір деп, бір-бірімізді демеп, бір-бірімізді қолпаштап отырмасақ, енді ол да өнер адамына үлкен көмек деп айтсам болады. Түсінушілік болғаннан кейін, ауызбіршілік болғаннан кейін осылай өнеріміз жалғасып жатыр, өсіп жатырмыз, өніп жатырмыз деп ойлаймын. Жаңа жылды қалай қарсы аласыздар? Иә. Жаңа жылды отбасымызбен қарсы аламыз. Жылда ешқандай ресторан, кафеге барып қарсылғанды онша ұнатпаймыз. Бәріміз отбасымызбен, бағана айтып жатырмын ғой, каминді жағып, елкамызды жағып, бала шағамызбен отырып, келетін қонақтар болса, есігіміз айқара ашық күтіп алып отырамыз. Жақсы, енді экранның ар жағында көптеген көрермендер отыр, бір көңіл күйін көтеріп, таңғы тілегіңіз болса мархабат. Мынау жаңа күн бағдарламасында сіздерді мынау жаңа жылда енді көптеген саладағы көрермендер көріп отырған шығар біздерді. Мынау жүргізушілерге жаңа бағдарлама, журналистерге жаңа қалам сиясы бітпейтін, ғалымдарға жаңа ғылыми жоба, біз сияқты әртістерге жаңа роль. Енді көбейе берсін, көбейе берсін. Енді жұмыс көбейген сайын кім еңбек етеді, сол өте сүйкімді адам дейді ғой. Сондықтан да ендігі жылы, қой жылы, момақан, сүйкімді, әдемі, жұмысымыз көп. Момын боп жүре берейік. Бәрекелді, сізге де жақсылық тілейміз, отбасыңыз аман болсын. Босағадан аттайтын қой жылы қапқа сізге молшылық алып келсін, толтырып-толтырып ақша алып келсін, жақсылық алып келсін. Айтқандарың келсін, өздеріңе де. Ал құрмет көрмен, біз өз бағдарламызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін Қазақстанның халық жазушысы, драматург, аудармашы, қоғам қайраткері, Қырғызстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Қалтай Мұхамеджановтың туғанына 86 жыл толды. Сондай-ақ осыдан дәл 104 жыл бұрын даңқты қолбасшы, әскери қайраткер, жазушы Кеңес одағының батыры Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты Бауыржан Момышұлы дүниеге келді. Жамбыл облысы Жуалы ауданында туған батыр Ленинград Қаржы Академиясы жанындағы курсты, Кеңес Академиясы баштабының жанындағы жоғарғы әскери академияны бітірген. 1936 жылы Қызыл армия қатарына алынып, взвод, рота, командир, полк штабы бастығының көмекшісі, Қазақ әскери комиссариатының нұсқаушысы болған. Ал осыдан 70 жыл бұрын Қазақ академиялық опера және балет театрының сахнасында алғаш рет Абай операсы қойылды. Бүгінгі күннің тарихта алар орны осындай. Бүгінгі күн тағы қандай оқиғалармен із қалдырыпты? Оны біз бұл күн айдарынан біле аламыз. Бүгін Албания Республикасының ұлттық мерекесі Республика күні. Осыдан 70 жыл бұрын Қазақ академиялық опера және балет театрының сахнасында алғаш рет Абай операсы қойылды. 1998 жылы Қазақстан Республикасының отбасы және неке туралы заңы жарияланды.
104 жыл бұрын даңқты қолбасшы, әскери қайраткер, жазушы, Кеңес одағының батыры, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Бауыржан Момышұлы дүниеге келді. 1953 жылы 24 желтоқсанда Егемен Қазақстан Республикалық газетінің бас редакторы Аубаев Жанболат Алиханұлы дүние есігін ашты. 68 жыл бұрын дәл осы күні ресейлік актер, режиссер, ақын, публицист, ресей халық артисі Филатов Леонид Алексеевич туылды. Эфирде таңғы ақпараттық жаңа күн бағдарламасы. Бүгін желтоқсанның 24-ті сәрсенбі. Жаңа күнде жағымды жаңалық көп болсын. Сәрсенбіде бастау алған істеріңіз сәтті болсын. Жаңа күннің ВКонтакте, Фейсбук, әлеуметтік желілеріндегі ресми парақшаларына кіре жүріңіздер. Сонымен қатар бағдарламаның толық нұсқасын YouTube сайтынан көре аласыздар. Әріптестерім сіздермен кездесуге дайын. Олай болса, сөз тізгінін әріптестерімізге береміз. Ал біз сіздермен тура жарты сағаттан соң қайта кездесетін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Доброе утро, дорогие телезрители. Спасибо, что каждое буднее утро вы встречаете вместе с нами. И спасибо нашим коллегам за такое удивительное, прекрасное начало дня. Это телеканал Хабар и программа «Жанна Кун». Напомню, сегодня среда, 24 декабря. А это значит, что до Нового года всего 7 дней. До Нового года осталась неделя. Должны за окном хороводить метели, снежинки кружить и узоры на стеклах. Но снегом укрыться земля не успела. Ну, знаешь, Света, ты зря. Мы-то встречаем Новый год в Казахстане по всем правилам. Сугробы, легкий морозец, и кое-где даже огромные сосульки на крыше. Но ведь это здорово. Ничто так не приводит в тонус, как игра в снежки и катание на горке. Да, но с условием, что после этих морозных игр меня будешь ждать чашечка горячего кофе и теплое кресло. Ну, знаешь, игр на морозе я тебе не обещаю, а вот выпить кофе, я думаю, самое время, тем более, что сейчас нас ждут новости без политики. Не переключайтесь. Ритуал приготовления лаваша, его внешний вид и значение в культуре Армении признаны ЮНЕСКО и вошли в список нематериального культурного наследия человечества. Это предложение поступило от армянской стороны еще в прошлом году. Тем не менее, в список лаваш вошел как армянский традиционный хлеб. Отметим, ранее ЮНЕСКО были признаны еще три ценности армянской культуры – музыкальный инструмент дудук, хачкара, архитектурные каменные памятники и эпос «Давид Сасунский». На Таурском мосту открылась уникальная стеклянная галерея с прозрачным полом, сквозь который можно наблюдать за разведением моста, а также видеть, как проезжают знаменитые красные автобусы. Идут пешеходы и проплывают корабли по реке Темза. Стеклянный пол построен в пешеходном переходе. Он расположен на высоте 42 метра, имеет длину 11 метров. Отметим, что в этом году известному символу Лондона и Британии Таурскому мосту исполнилось 120 лет. Беременным женщинам нельзя пользоваться косметикой. К такому выводу пришли исследователи из Колумбийского университета, проанализировав уровни фталата у будущих мам. Фталат – это опасные химические вещества, входящие в состав некоторых косметических продуктов, таких как лаки для ногтей, волос, губные помады. Оказывается, они негативно влияют на интеллект будущего ребенка. Фталаты можно найти не только в косметике, но и в разных пластиковых продуктах. И снова доброе утро всем тем, кто только что включил свои телевизоры. В эфире программа «Жанна Кун». Последняя неделя перед Новым годом праздничная. Мы завершаем начатые дела и настраиваемся на веселье. А для женщин эта неделя еще и самая ответственная. Ведь надо не только закончить все дела по организации праздника, но и продумать свой новогодний наряд. Да, ох уж эти женщины. Почему они решили, что Новый год нужно встречать непременно в новом платье? Не удивлюсь, если сейчас добрая половина женского населения нашей страны, ну не знаю, сидит на диете, чтобы выглядеть в праздничную ночь просто сногсшибательно. Серик, ты, как всегда, прав. Но разве это плохо, когда рядом с мужчиной красивая, стройная, хорошо одетая женщина? И, кстати, о диетах. Для тех, кто сейчас следит за рационом питания, а в новогоднюю ночь собирается ни в чем себе не отказывать, то лучше
начинать выходить из диеты прямо сейчас. А еще лучше сдерживать себя и на праздниках. А разве нельзя голодать накануне, чтобы в праздничную ночь не отходить от стола? Ну, Серик, конечно же нет. Ведь в этом случае организм начинает испытывать сильный шок. И таким срывом можно навредить своему желудку, печени. Поэтому во всем нужна мера. И не только по будням, но и в праздничные дни. Отличный совет, Светлана. Я и моя семья возьмем его на вооружение. Ведь нужно во всем держать ритм. Здравствуйте, меня зовут Анна. Я являюсь инструктором такого направления, как йога. Сегодня мы расскажем об этом замечательном направлении. Итак, йога зародилась в Древней Индии и потихоньку со временем пришла до современного мира. Основа йоги – это духовная тренировка тела и физическая. Йога в танце – бесценная практика для человека с бешеным темпом жизни. Она особенно подойдет людям, которым трудно усидеть на месте, которых беспокоит путаница в мыслях, раздражительность и усталость. Дыхательные занятия помогают людям освободить свои мысли и освободить тело от ненужных, обретенных в течение дня проблем. Однако, если вы ощущаете потребность в физических нагрузках, жаждете динамики и не можете выдержать статичное положение тела в течение нескольких минут, то это танцевальное направление точно не для вас. Йоги используют одежду удобную, чтобы не стесняло движений. Основы технические йоги – это все же растяжка. Растяжка – это то, к чему приводит йога. Растяжка, пластика. Через месяц занятия йоги человек может сесть на шпагат, встать на мостик, стать очень пластичным. Поэзия тела в творческом потоке. Именно такое определение этому стилю дают многие преподаватели. Йога-танец особенно полезен тем людям, которые ведут сидячий, малоподвижный образ жизни. Этим танцевальным направлением можно заниматься в любом возрасте и с любым уровнем подготовки. Евгения Гришанина, Ринат Алибеков, Жанакум. Доброе утро, друзья! На календаре 24 декабря, среда. Считается, как Новый год встретишь, так его и проведешь. И поэтому мы стараемся учитывать все традиции, отмечая этот праздник. Именно поэтому так серьезно относимся к составлению меню. Одежду мы выбираем обязательно в соответствии с символами наступающего года. Да, если следовать этой логике, то встречать новый 2015 год надо за столом полным зеленее овса, в овечьей шубке и желательно с кудрявой головой. И ведь ты опять прав, попал в точку, астрологи характеризуют козу как грациозное, трудолюбивое и ухоженное животное. Поэтому новогодний образ нужно продумывать тщательно. Здорово, если в эту ночь женская половина завьет волосы и украсит их, например, цветами. А платье обязательно должно быть самых изысканных фасонов и выполнено в пастельных тонах. Ну, а что делать нам, мужчинам? Ну, что делать мужчинам? Мужчины также должны продумать наряд, а не пускать все на самотек. Те же астрологи рекомендуют выбирать костюмы сдержанных оттенков коричневого, синего или серого. И весь образ должен быть элегантным и, опять-таки, изысканным. Mm-hmm. Правильно подобранный галстук, идеально отглаженная рубашка, начищенные туфли и аккуратная, заметь, стрижка. Свет, ты сейчас говоришь просто обо мне. Еще говоришь как дизайнер, прямо профессионально. Да, но при этом я все-таки только ведущая, поэтому предлагаю дать слово профессионалам в области дизайна. Свет способен сотворить чудо с интерьером вашего дома. Правильное освещение способно заставить заиграть новыми красками любую обстановку и даже визуально изменить пространство. Но чтобы преображение было сказочным и моментальным, необходимо правильно выбрать люстру или лучше всего смастерить ее своими руками. В самом деле не обязательно обладать большим количеством денег или большим количеством сверхъестественных идей, все у нас находится под руками. Иногда на самом деле даже простая бутылка может подсказать нам идею для того, как украсить дом. Вот недавно я решила сделать для своего дома вот такой вот светильник из крышечек и донышек от бутылок. Легкий, цветочный. Сейчас расскажу, как его сделать. Эту люстру можно повесить в коридоре или на кухне. Она достаточно легкая, прозрачная.
Вот, чтобы добавить ей еще легкости, я сделала бабочек, которые летят, порхают к своим цветочкам. Но думаю, что белый и желтый цвет добавляют именно легкости, не создают тяжелый объект, оставляют место пространства и воздуха, чтобы люстра не стягивала на себя все внимание, а просто была как дополнением в интерьере. Мы берем бутылку. Для того, чтобы сделать люстру, нам понадобится много-много бутылочек, а точнее нам понадобятся донышки от бутылочек. Если посмотреть, то они уже напоминают форму цветка. Нам нужно просто ее довести до логического завершения. Нам понадобятся ножницы, либо нож-резак и бутылка. С бутылок вам понадобится столько, сколько вам, насколько вы хотите, чтобы ваша люстра была большой. Для того, чтобы у нас получился цветочек, мы потихоньку ножницами или резаком отрезаем дно от бутылки. Вот получился у нас такой замечательный цветок. Теперь он действительно похож на цветок. Это его внешняя сторона, это его внутренняя сторона. Теперь нам нужно будет его покрасить в белый цвет, чтобы он был похож на своих других собратьев, на цветочки или на снежинки. Приступаем к покраске. Берем кисточку. Кисточку в целом любого размера, любой фактуры, какой вам удобно работать. Окунаем его в краску. Желательно, чтобы краска была термоустойкая, потому что все-таки это будет лампочка. Если вы пользуетесь не энергосберегающей лампочкой, то так или иначе ваш продукт будет нагреваться. И вот когда наш цветочек высох, мы начинаем делать в нем дырочки. Они нам понадобятся для того, чтобы потом соединить и нанизать леску, добавить бусины, соединить с остовом, с основанием нашего бра или люстры. Для этого мы берем шило, ну и, собственно, наш цветочек и дырявим его. После того, как наш цветочек продырявлен, мы берем леску и нанизываем существующие дырочки для того, чтобы соединить потом с другими цветочками. Затем присоединяем их к основанию. И, в общем-то, наша люстра готова. Остается только вкрутить лампочку, найти место и повесить ее. Так же, как и я, вы можете дополнить ее какими-то другими декоративными элементами, например, бабочками. И ваша люстра подарит дому уют и будет радовать глаз в любое время суток. Назирке Садыкова, Ильхам Аюпов, Жанакын. Доброе утро, друзья. Жанаку на телеканале Хабар продолжается. С вами по-прежнему Светлана Коковинец и Серик Акишев. Кстати, с сегодняшнего дня можно считать сезон подарков открыт. Светлана, позволь мне подарить тебе стихотворение. Ну, с удовольствием, давай. Последний лист календаря. Все снова режут оливье. Повсюду хвойный аромат, на елках огоньки. Горят у всех игристое вино и про Лукашины кино в приятной суете народ. Ведь скоро праздник, Новый год. Ну как, подарок? Это твое? Ну, знаешь, это народное творчество. Да. Ну, да. И я скажу, что это актуально и очень жизненно. Что ж, вдохновить ты умеешь. Свет, спасибо большое. Может быть, стоит написать книгу и стать известным на весь мир писателем? Мои книги будут раскупаться по всей планете. Ну, знаешь, все может быть, и в этом я не сомневаюсь. Кстати, сегодня день рождения у Стефани Майер, американской писательницы, автора серии романов «Сумерки». Да, ее книги, между прочим, переведены на 37 языков и уже продано свыше 100 миллионов экземпляров. И по признанию писательница сюжет первой книги она увидела во сне. А утром 29-летняя домохозяйка и мать троих сыновей начала записывать свои идеи, а через 3 месяца закончила 500-страничный роман. Да, поначалу ее сочинение как-то не очень понравилось критикам, а Стефани Майер долго не удавалось пристроить свой роман, и только после серии неудачных попыток она подписала контракт на публикацию 3 книг с крупным издательством. Кстати, согласно условиям контракта, ей полагался гонорар в 750 тысяч долларов. В 2008 году по одноименному роману Стефани Майер на экраны вышел фильм «Сумерки». Множество наград, собрал в прокате 400 миллионов долларов и вообще просто произвел фурор. Вот так бывают вещи и сны. Сегодня в Алматы в Казахском государственном академическом театре оперы и балета имени Абая состоится концерт камерной музыки «Прекрасных звуков совершенства». Начало в 17:00. 26 декабря в Алматы в Казахском государственном академическом театре оперы и балета имени Абая состоится вечер французской музыки. Начало в 18:30.
В Алматы в Государственном музее искусства имени Костеева открылась выставка «Труд, цель, идея, жизнь». Это весьма необычный для последнего времени проект. Для молодого поколения он может стать настоящим открытием, а для людей поколения 80-х станет машиной времени, которая перенесет во времена активной молодости. В экспозиции произведения живописи, скульптуры из фондов музея, связанные с трудовой тематикой. Выставка продлится до 26 декабря. В Астане в Центральном государственном музее проходит выставка «Лидер, избранный народом». Цель выставки – раскрыть роль первого президента в становлении и развитии независимого Казахстана. Выставка продлится до 1 февраля следующего года. В Алматы в Государственном музее искусств имени Костеева проходит выставка 3D-картин. Выставка продлится до 1 февраля следующего года. Доброе утро всем, кто присоединился к нам только что. В эфире программа «Женакум» на телеканале «Хабар». И в студии для вас работают Серик Акишев и Светлана Коковинец. Новый год не за горами. Светлана, скажи, пожалуйста, ты уже составила праздничное меню? Ну, практически да. А скажи, пожалуйста, в нем наверняка есть оливье? Ну, конечно, есть, Серик. Но традиционно, как мы знаем, этот салат делают из вареного картофеля, моркови, докторской колбасы или говядины, яиц вкрутую, соленых или маринованных огурцов, зеленого консервированного горошка и, наконец, нашего любимого майонеза. Да, даже я знаю этот рецепт. Он простой, эффективный, недорогой, но, по-моему, многим уже приелся. Ну и поэтому сегодня мы предлагаем нашим телезрителям попробовать другой вариант любимого салата, используя в качестве основного ингредиента не только докторскую колбасу, а другие более полезные продукты. Так, так, так. И что там? Ну, для этого нам понадобятся креветки, да, очищенные, вареные, ну, где-то в районе 200 грамм. Да. Свежие огурцы, 2 штуки. Морковь вареная тоже можно взять, 2 штучки. Зеленый горошек консервированный, как и положено. И куриное яйцо. Да, еще лук репчатый. Немножечко одной головки буквально хватит. И майонеза грамм 200. Ну, и технология приготовления салата очень проста. Все порезать кубиками и заправить майонезом. Да. Ну, вот смотри, у нас уже тут есть готовый вариант нашего относительно полезного оливье. Да, до эфира мы его успели приготовить. Да. Светлана. Как? Неплохо. Да, и несмотря на то, что я консерватор в кулинарии, все-таки получилось, по-моему, здорово. Нет, получилось здорово, главное полезно. И тут же, опять-таки, в Новый год надо пробовать что-то новое. И выглядит все это с аппетитом, поэтому я предлагаю не останавливаться только этим рецептом, а продолжить тему вкусной и полезной пищи в рубрике «Едим и лечимся». Новый год приближается, и, конечно же, каждая хозяйка уже задумывается о праздничном меню. Ведь хочется порадовать вкусными яствами близких людей и гостей. Сегодня мы приготовим блюдо под названием «Новогодний торт. Вкусно и быстро». Смотрите сами. Небольшими кусочками нарезаем филе копченой курицы. Дольками нарезаем несколько свежих огурцов. Далее шинкуем зелень. 6 вареных яиц натираем на мелкой терке. Теперь к яйцам добавляем 4 столовые ложки домашнего майонеза. Заправляем ингредиенты специями и тщательно перемешиваем. На большое блюдо устанавливаем круглую форму. Первый слой нашего салата – нарезанное куриное филе. Далее 1/3 часть яичной смеси. Распределяем ингредиенты равномерно. Третий слой – свежие огурцы. Добавляем специи и посыпаем зеленью. Следом выкладываем обжаренные шампиньоны с луком. И последний слой салата – оставшиеся яйца, смешанные с майонезом. Его, кстати, необходимо распределить равномерно и сверху. Накрываем салат пленкой и отправляем в холодильник на 1 час. После аккуратно убираем форму и начинаем декорировать блюдо. Выкладываем дольки огурцов, яйца, украшаем зеленью. Такой новогодний торт непременно будет отличным украшением вашего праздничного стола. Приятного аппетита!
Доброе утро, дорогие друзья. Это программа «Женакон». Мы продолжаем. Да, и пришла пора представить нашего сегодняшнего утреннего гостя. И здорово, что это человек, который подарит нам заряд бодрости и море улыбок и смеха. Почему? Потому что это Даурен Айдаркулов, один из самых известных КВНщиков Казахстана, шоумен, телеведущий и просто зажигалка. Сейчас мы его поприветствуем в нашей студии. Даурен Айдаркулов – популярный шоумен, ведущий, игрок КВН. Имеет большой сценический опыт, талант погружать зрителей в мир позитива и шуток. Согласно опросу, проведенному известной компанией, Даурен Айдаркулов признан самым красивым КВНщиком. Дорогие друзья, рады поприветствовать в нашей студии Даурена Айдаркулова. Доброе утро, Даурен, спасибо, что вы с нами. Вот в эти предновогодние дни у нас особенные гости, потому что каждому из них есть что-то интересное, особенно рассказать об уходящем 2014 году. И у Даурена, насколько я знаю, в этом году был первый кинематографический опыт «Просто свадьба, ничего личного». Это было рабочее название, сейчас да. Переименовали. Угу. «Свадьба на троих» называется. Ага, отлично. Главная каждых роль? Троих. Или одна, озвучили. Ну, то есть одна из главных. Да, главный герой, один из главных героев. По идее, главный герой. Это Даурен Айдаркулов. Второй, это наш, или наша, Сабинка Келина. Келинка Сабина, Нуртас Адамбаев. Да. И третья очаровательная девушка, это Аружан Жазильбекова. Классно, здорово. Это вот прям кинематографический опыт главной роли, это первый раз. Первый раз и сразу главная роль. Я нашему уважаемому режиссеру Оскару Бесембину, кстати, тоже в прошлом КВНчик, говорю, что Оскар, слушай, у меня как бы, ну, скетчи, КВН, как бы, да, все это было, но кино никогда не было. Поэтому ты 100 раз проверь, потому что, ну, Яд Полат, мало ли там. Да-да-да. Он, ну, как бы кастинг все сделал, посмотрел, несколько раз посмотрел и 100% удостоверился, что все отлично, все нормально, поэтому можешь смело примерно в это же амплуа также играть. То есть ты в своем образе в некотором роде, поэтому это было там достаточно... Там была роль афериста. Так, вот здесь осторожнее. Да-да-да. Роль афериста, причем это аферистическая деятельность у меня началась в Москве по сценарию. В таком, и так, по большому счету, не греховном городе. Или наоборот греховном. Ну, это не важно. Окей. So that's why, да. Поэтому, да, в этом городе я немножко так научился навыкам аферистической деятельности и приезжаю в Казахстан и во всей красе начинаю показывать то, что я научился в Москве. Понятно. Я немножко завуалировал сценарий, чтобы вам было интереснее гораздо посмотреть. Да? Когда премьера? Планируется премьера 5 марта. А, 2015 года. К вашему прекрасному празднику. Да, да. Замечательно. И к Наурызу ближе. Да, и к Наурызу, и к Наурызу ближе, да. К годовому юбилею и программы «Жанакун» в новом формате. Даурен, спасибо. С удовольствием для наших милых дам, девушек, опашек, татешек, для всех вот такой замечательный кинематографический подарок. Прекрасно. Вообще, что сложнее? Выдавать какие-то шутки, да, искрометные, работать на сцене, в живом эфире, или все-таки вот учить роль, играть в установленных рамках? Я скажу так, хотя что даже аферист, лично для меня я влюбился в кино. Я вот снялся в этом фильме, снимался, когда я каждый день влюблялся. Меня поначалу сразу предупреждали. Дело в том, что Даурен, ты у нас в главной роли, поэтому сразу предупреждаем. Будут съемки с утра до поздней ночи, поэтому ты сразу, ты береги силы. Будет время, сразу засыпай и так далее. Но я, во-первых, самый первый, мне кажется, приезжал на съемки, и самый последний уезжал, и все это делал бодрым. Почему? Потому что мне очень понравилось, на самом деле, кино. И потом многих людей, которые уже давно снимаются в кино, сказали, что это болезнь, ну, в хорошем смысле этого слова, да, и поэтому добро пожаловать. Ты инфицирован кинематографом. Да, все верно. Ты просто сейчас предвосхитил мой вопрос, а что дальше? Оказывается, уже есть вторая картина. Ну, а помимо кинематографа, какие планы? Помимо кинематографа, ну, на самом деле юмора, у меня есть уже и... то, чем я уже давно занимаюсь после своей КВНовской деятельности. Это организация, ну, корпоративных мероприятий, ну, или, как у нас модно говорить, той бизнес. Угу. В этой сфере и двигаемся, то есть часто общаемся с артистами, делаем праздники людям, радуем их. Я имею в виду уже наше казахстанское население. Прекрасно. Даурен, был такой один у коллег опрос, согласно которому ты был признан самым красивым КВНщиком Казахстана. Слышал ли ты об этом и что ты об этом думаешь? Нет. Растерялся. Делали одни коллеги такой опрос в интернете, да. Как это ты победил в этом рейтинге? И, ну хорошо, пусть это для тебя будет новость. Что ты об этом приятно, думаешь? Приятно, что это утром так неожиданно на Жанаку. Но на самом деле я не знаю, кто этот рейтинг делал.
По идее, считается, в КВН самые красивые – это самые смешные. Ну, мне так кажется. Угу. У нас еще много интересных вопросов, не менее интересных ответов сразу в продолжении нашего интервью после рубрики «Кстати, она о кинематографе. Волшебный фонарь». Давайте посмотрим. С удовольствием. Новогодняя комедия про любовь. Доброе утро. С вами рубрика «Волшебный фонарь» и фильм «Реальная любовь». It's Carol Singers. Well, give him a quid and tell him to bugger off. Несколько историй о любви и дружбе. Прекрасно подобранные актеры. Чрезвычайно честный рокер, премьер-министр, отец с приемным ребенком, семьи, друзья и товарищи. Кино для любой аудитории. Каждый найдет персонажа близкого ему по духу и по возрасту. Каждая история как отдельный фильм. Наравне с состоявшимися актерами присутствуют и дебютанты, впоследствии так или иначе ставшие знаменитыми. Wait, is that Rick? Если вы хотите поднять себе настроение перед Новым годом, обязательно посмотрите этот фильм или пересмотрите его. Но не забывайте, что все-таки этот фильм для более взрослой аудитории. Из-за нескольких по-настоящему депрессивных моментов моя оценка этому фильму по 10-бальной шкале 8 баллов. С вами была рубрика «Волшебный фонарь», и я надеюсь, моя рецензия была вам полезна. С наступающим. Дорогие друзья, мы возвращаемся в нашу гостиную, гостиную программы «Жена Кун». И сегодня с нами Даурен Айдаркулов. Мы продолжаем. Да, Даурен, еще раз доброе утро. Шоумен, КВНщик, продюсер, киноартист теперь. Но самое, как мне кажется, важное, я просто тоже это ощущаю, замечательный папа, семьянин, да? Вот, yeah. Расскажи немного о семье. У папы по имени Даурен есть два замечательных ребенка. Я думаю, как и у всех, наверное, которые ты считаешь. Дочь, 5-летняя дочь и сынишка. Uh-huh. 3 годика ему. Традиции, которых вы придерживаетесь, и вот, например, какая традиция встречать Новый год? Да, вот в преддверии Нового года что-нибудь интересное. Это всегда семейный праздник. Он уже изначально в советское время нам заложили такой. Да. Такую команду, которая, мне кажется, очень хорошо продолжается во всех семьях. Мы эту же семью, традицию продолжаем. Ну, может быть, есть что-то особенное. Например, у нас в семье есть традиция елку наряжать как можно раньше и потом разряжать ее как можно позже. А у вас что-нибудь особенное? Так, у нас особенное... Я не знаю, но особенное, что это может Особенный бешбармак, например. Особенно все начинается после 12, когда мы с семьей все это отпразднуем. Да. Начинаем созваниваться с друзьями, заранее готовим коттедж специальный и в кругу самых близких друзей начинаем там... То есть это традиция? Слегка, спокойно все это праздновать. А вот о подарки детишкам вы как готовите? Они пишут письма, папа их читает или все-таки папа предвосхищает их желания? Детишки верят в Деда Мороза, они все правильно пишут свои записки. Дети, кстати, Дед Мороз существует, Дед поверьте Мороз нам, взрослым. Существует. Да. Их, кстати, есть. Очень много. Это... И даже мы можем стать ими. Бывает такое, да. Снегурочка, пожалуйста. Опять-таки же. На самом деле, мои детишки уже давно написали. Мы уже все знаем, что нам нужно будет нашему Деду Морозу передать. Дед Мороза по имени Даурен. И он уже эту информацию, кстати, получил. И ищет эти подарки. Прекрасно. Даурен, давненько, кстати, мы со Светланой не задавали наш достаточно традиционный вопрос. А как начинается твое утро? Да, ну, вне зависимости, там, праздники, не праздники, рано ли? Ох. Есть, может быть, какие-то специальные рецепты по заданию тонуса и бодрости на весь день? Я, ну, в общем, делю же людей на сова, жаворонок. Да. Я, в общем, очень мощная, толстая, жирная сова. И во сколько тогда ты просыпаешься? Давай уже детализируем. В 12?
12. Или во сколько? 12 иногда бывает, засыпаю. А-а-а. Ну, в общем, примерно вот можно из этого времени исходить. Прекрасно. Ну, а потом как потом, ты бодришься? А потом начинается... Ну, дело в том, что, как я уже говорил, работа вся связана с организационными организациями мероприятий, праздники, вечеринки, которые все происходят у нас вечером. Да. После обеденной, по крайней мере, время. И, соответственно, мы уже немножко в это время, как-то организм все привык, что в это время я должен бодрствовать, ясно мыслить, что и как делать. Даурен, наше интервью подходит к завершению. И еще одна прекрасная традиция нашей программы. А сейчас она особенно приятна, потому что мы бы хотели услышать от тебя в сторону наших телезрителей, поклонников нашей программы, не только утренние пожелания, но уже и новогодние поздравления. С удовольствием. Учитывая, что так мало времени осталось до такого замечательного праздника, всем нашим казахстанцам желаю в новом наступающем 2015 году, во-первых, крепкого, мощного здоровья, во-вторых, взаимопонимания в семье, ну и в-третьих, побольше денег, чтобы мужчины радовали своих жен, а жены радовались тем, что мужчины их радуют. Ох, вот это круто было в конце. Да. Да? Очень так прагматично. Сразу видно, человек семейный. Семейный, все продумал. Да. Даурен, мы желаем вашей семье, вашему бизнесу, творческой карьере, процветания в 2015 году. Целых две кинопремьеры в 2015 году у Даурена. Да, это мало здорово. Кто может похвастаться таким. Поэтому с наступающим Новым годом. Спасибо, пусть все будет хорошо. Спасибо большое. Спасибо. С Новым годом. Жаңа жылдық дастархан дегенде бірден ойға келетін тағамдар бар. Мысалы, ертерек айтып кеткен әйгілі салат оливье. Және әрине мандарин жемісі. Жаңа жылдық дастарханның мандаринсіз болуы мүмкін емес. Дұрыс айтасың, Тәуекел. Біз бала кезімізде мандаринді тек жаңа жыл қарсаңында жеуші едік. Мандариннің отаны оңтүстік шығыс Азия елдері, Үнді, Қытай, Қытай, Жапония болып саналады. Мандарин сөзінің шығу тарихының өзі де қызық. Ерте замандарда Қытайдағы бай, ауқатты адамдарға мандарин деген лауазым берілген екен. Сондай-ақ Үнді мұхитындағы Маврикия аралының бұрынғы атауы мандарин. Жеміс атауы осы аралға байланысты шыққан деген тұжырымдар бар. Мандариннің көптеген түрі Европаға 16-18 ғасырларда жеткізілді. Қалай болғанда да мандарин аз уақыт өтпей жұртшылықтың ең сүйікті жемістерінің біріне айнала шықты. Бүгінде ол апельсиннен кейінгі екінші орында тұр. Мандарин өте тәтті және өте пайдалы. Ал біз сіздерге жаңа жылдық дастарханымыздың сәніне айналатын мандарин қосылған салат түрін ұсынбақпыз. Өзі дәмді, жеңіл әрі сіңімді. Мандарин салатын әзірлеп көрейік, Тәуекел. Ендеше, Диана, бізге салат қалай дайындалатынын көрсет. Келесі қымбат көрермендер, мен қазір Тәуекелге және сіздерге мандарин атты салаттың қалай дайындалатынын көрсетіп беремін. Ендеше, келесі бөлмеге өтейік. Бәрін дайында қосын. Тәуекел, өзің байқағандай, біздің салатымыз дәрумендерге толы, бай, пайдалы болып келеді. Дәл қыстың күні кешке теледидардың алдында жейтін салат болып табылады. Ол үшін бізге 2 киви, 1 апельсин, 1 алма, 1 банан, анар және йогурт керек. Салат оп оңай дайындалады. Мен кивиден бастайын. Мен көмегім қажет емес па? Қазір соңында. Анарды салыпыға көмектесесің. Жарайды. Енді әркім өзіне ұнағандай кеседі, ол біреуге майда ұнайды, біреуге ірлеу. Әйтеуір жеуге болатындай. Ұнайды, иә. Жүрде ең маңызды жұмыс менікі қосында. Анарды қосу. Анарды қосу. Және йогуртты салу соңында. Болды. Онда... Бұл екен өзім қасым алып алайын. Оны соңында салармыз, Тәуекел. Негізі бұл жерге әр түрлі мандаринді де салуға болады, алмұртты да салуға болады. Витаминге бай өсімдіктерге салу жеміс жидек. Қандай жеміс ұнаса, көрермендеріміз өзінің қалауынша сала береді. Мінекей, біздің киви дайын. Енді апельсинді турайын. Айтурайық, омайлығы болсын. Өзің ағыз аспаш екенсің. Негізі. Бұндай өнерім бар екен білмеп. Бұл салатты тек қана қыз баласы емес, сонымен қатар жігіттерде дайындалады. Өзің байқағандай оп оңай бар болғаны.
өткір пышақ, тақтай, және де жеміс жидектер. Мінекей. Онда үйге барғанда міндет түрде үйдегілерге дайындап беру керек. Анаңа дайындап берсең болады. Әрине. Жаңа жылдың алдында. Немесе жаңа жылға мамыңа, анаңызға сыйлық ретінде дайындап берсеңіз, анаңыз қатты қуанып қалады. Жақсы, мінекей. Апельсиніміз де дайын. Алманың енді барлығын турамаға қояйық. Жартсын. Әлде сен жақсы көресің бе алманың көп болған? Мен негізі барлық жеміс жидек жақсы көрем. Жарайды онда. Тағы кішкене қосайық. Бәрекелді. Негізі жеміс жидекті сен жақсы көресің бе? Иә. Ал бөлек алманы, бөлек апельсинді жегенді ұнатасың ба? Әрине. Жақсы. Біз тамақты алғанмаймыз ғой, Диана. Бізге не дайындап береді, соның бәрін жей береміз. Анаң дайындап береді ме салатты? Енді қазір жоқ. Мен ешкім егер дайындайтын адам болмаса, тек сондай кездерде, сәттерде ғана дайындайды. Өзің қандай салаттарды жегенді ұнатасың? Мен бәрін ұнатам. Жақсы, мінекей, соңғы банан қалды. Иә. Бананда өте пайдалы жемістердің бірі болып саналады. Мінекей, ортасынан бір бөлейік. Кейін деп турап тастаймыз. Бананың да барлығын салу қажет емес менің ойымша. Кішкене жартысын салған жетер деп ойлаймын. Бәрекелді. Екеумізге жетіп қалай бұл салат? Тәуекел, енді сенің басты. Ең маңызды жұмысым менде ғой дейсің. Иә. Сонымен қалай? Қанша анарды салай? Саламыз бірінші. Бірінші анар салам. Иә, барлығын салсам болады. Көмектесіп жіберейін. Сөйтіп, йогуртты өзіңіз қалағанша саласыз. Қазір енді қанша қасық? Екі қасық салайын ба? Үстінен сала берсең болады. Молмен салсаң, біздің салатымыз дәттірек болады. Керемет, дейсінай. Мен ойымша біздің йогуртымызға қарақат қосылған, сол себепті салаттың дәмі кішкене ерекше болады. Барлығын саласасың болады. Бәрекелді. Мен араластырайын ба, сен өзің араластырып бересің? Жоқ, енді сен араластыр. Жақсы. Менің ойымша тек екеуімізге емес, барлық ұжымға жетеді дейсің ба? Иә, ұжымына жетеді. Тамаша? Енді ауыссын бола ма? Әрине, қымбат көрермендерімізге көрсетіп қояйық. Қонақ келіп қалса, енді әдемі ыдысқа тазалап салуыңызға болады. Ал егер де өзіңізге жасасаңыз, дәл осындай ыдыспен жей беріңіздер. Ал тәуекел, дәмін тат. Асың дәмді болсын. Рахмет. Ал тәуекел, менің мандарин атты салатым қалай болыпты? Өте дәмді, Диана. Бұнда сен қолынан келетті ойламаппын шыны керек. Ал құрметті достар, біз бұл салатын дәмін көргенше, біздің тілшілер дайындаған бейнесюжет бар, соны тамашалайық. Жаңа жыл отбасылық ескі жылды шығарып, жаңа жылды қарсы алатын мереке. Жаңа жылды әрбір үйде мерекелік дастархан жайылады. Қонақ қарсы алатын әйел адам дастархан даярлауда әрбір ұсақ түйекке мән береді. Жайылған дастархан біріншіден отанасының қандай екенін білдірсе, екіншіден қонаққа көрсетілген құрмет пен ілтипат. Ертең-ақ бір үйдің отанасына айналатын қыздар қауымы дастархан жабдықтау ережелерін біледі ме екен? Үстел үстіне алдымен дастархан жайылады. Қазір сауда орындарында дастархандардың түрлері өте көп. Жайылықтардың әдемі безендірілген әр түрлі матадан болғаны дұрыс. Дастарханның негізгі маталары зығыр мен мақта мата болып табылады. Иә, ең дұрыс шешім ақ матадан тігілген дастархан. Ақ түс дастарханның сәнін ашып, үстел үстің әлде қайда кең болып көрінуіне көмектеседі. Бүгінде өркениеттің кең етек жайған заманында қонақ күту рәсімі де барынша мәдениетті.
қонақ алдына ұсынылатын тәрелке, шанышқы, пыша, қасық рет-рет мен белгіленген тәртіппен орналастырғандарыңыз дұрыс. Естеріңізде болсын, ешқашан аяғы баршыны ыдыстарды бел ортасынан ұстамайды. Міндет түрде аяғынан ұстау керек. Шанышқы тәрелкенің сол жағына қойылады, және мүйіздері жоғары қаратылады. Ал пышақ тәрелкенің оң жағында қойылып, оның алмас түсі сол жаққа, яғни тәрелкеге қарайды. Тәрелкенің үстіңгі бөлігіне қасық қойылады. Оң жақ бұрышқа бокалдар мен фужерлер қойылады. Оралған майлық ортадағы тәрелкенің үстіне қойылады. Мінекей, дастархан жабдықтау сіз ойлағанда қиын емес екен. Бұл дастархан жабдықтаудың ең қарапайым түрі. Осы айтылған кеңестер қыздарымыздың пайдасына жарар деген үміттеміз. Ал біз кезекті қыздар туралы сыр шертетін бағдарламаның сәрсенбілік Леди Айдарына береміз. Анна Элеонора Рузвельт 1884 жылдың 7 қарашасында дүниеге келген. Ол бала кезден бастап-ақ байлыққа кенел бөсті. Десекте Элеонораның өмірге деген көз қарасы қатарластарына қарағанда тым өзгеше болатын. Кішкентайынан ересек болып көрінген қызын анасы әже деген лақап атпен атаған. Тұйық мінезді Элеонора өзін ұсқымсыз балапанға теңейтін. Анна 8 жасқа толғанда анасы дифтериядан қайтыс болады. Ал араққа құмар әкесі араға 2 жыл салып дүниеден өтеді. Элеонора Рузвельт бұл қайғылы жағдайдан соң әжесіне Нью-Йоркке көшіп келеді. Ол оған жақсы тәлім тәрбие беріп өсіреді. Жастайынан өнерлі қыз оқудан да, биден де тіпті, атпен жүруден де озат болды. 1899 жылы әжесі Валентин немере қызын Лондондағы қыздар мектебіне жібереді. Элеонора 18-ге толған бетте ағайынды Франклинмен бір кеште жүздесіп, кейін ол жігітке тұрмысқа шығады. Элеонора Рузвельт жан дүниесі, жүрегі кең адам болған. Ол адам тағдырына еш уақытта немқұрайлы қараған емес. Әрдайым көпке үлгілі әйел ардақты ана, адал жар болатын. Десекте әрбір адам өмірдің сынынан өтеді. Элеонораның күйеуі талай рет көзіне шөп салған. Әрбір істі ақылмен шешетін ол жолдасына шарт қойды. Әрине Франклин өз отбасын таңдады, бірақ жары Элеонораның жүрегінде сызат пайда болды. Күндердің күнінде Франклин төсек тартып қатты сырқаттанып қалады. Анна Рузвельт жұбайына демеу болып, қиындықты жеңуге көмектеседі. Оның әрбір сөзі Франклинге шипалық әсерін тигізді. Франклин Рузвельттің ақш президенті атануына да осы Элеонораның арқасы болатын. Жақсы әйел күйеуін төрге сүйрейді деген осы шығар сірә. Анна Элеонора Рузвельт талай игі істер жасаған. Ол Біріккен ұлттар ұйымының мүшесі еді. Элеонора адам құқығын қорғау жөніндегі декларациясын енгізуде үлкен үлесін қосқан. Әлемнің бірінші леди атанған ол Лапландия еліндегі Санта Клаус үйінің салынуына себепші болды. Қазіргі таңда ертегі әлеміне айналған ол жерге дүние жүзінен миллиондаған халық ағылып келеді. Қазіргі таңда жаңа жылды осы Лапландияда өткізу әрбір адамның арманы. Жаңа жылдық ас мәзірінде ең басты тағамдар қандай? Әрине, түрлі салаттар мен тіске басарлар. Диана, сен ең бастысын ұмыт бара жатқан сияқтысың. Мүмкін, есіме салып жіберсең. Әрине, ол тәтті тортсыз қандай мейрам болушы еді. Дұрыс айтасың. Жаңа жылдық дастарханымызда міндетті түрде тәттілер болу керек. Шығыс күнтізбесі бойынша келер жылдың белгісі, яғни талисманы ағаш. Сол себепті жаңа жылда полена тортын әзірлесеңіз тіптен жақсы. Полена торты шоколад жағылып және шанышқымен ағаш қабығы салынған ағаш тәріздес торт. Немесе өзіңізге ұнайтын торт пісіріп, ағаш сияқты етіп безендірсеңіз болады. Бүгінде кондитерлік дүкендерде торттардың мол таңдауы бар. Жаңа жыл қарсаңында торттарды көбінесе шырша, аяз ата немесе келе жатқан жылдың иесі пішінінде безендіріп жатады. Арнайы тапсырыс бойынша да пісіріп береді. Егер қолыңыз тимесе, тортқа тапсырыс беруіңізге болады. Үстелде осындай торттың болу бүкіл туыстарыңызға, достарыңызға тәтті көңіл-күйді қамтамасыз етеді. Ал біз тәтті әңгімемізді сәлден соң жалғастырамыз. Кезекті бағдарламамыздың сәрсенбілік форсаж айдарына берейік. Ай
айтыскер ақын Айнұр Тұрсынбаева ең алғашқы жеңіп алған «Волгасының» суретін әлеуметтік желіге жүктепті. Астына осы уақытқа дейін тек «Жигули» өтіп жүргенмін деген пікірде қалдырған. 2004 жылы отқан бұл көлігін ақын ұшаққа да теңепті. Дастарханын жайып, келген қонаққа күлімдеп қарайтын қонақжай Айнұр 38 көлікті қанжығасына байлаған еді. Оның жасаған рекордына бүгінде ешкім жете алған жоқ. Айтыста ылғи көрсетер қабілетімен қарымын. Қадірлей тұғын елек қой таланты менен дарыным. Десе де көлікті өзі тізгіндей алмайды. Сондықтан жолдасы сыйға тартқан джипті жүргізушісі жүргізеді. Тіпті инстаграмдағы мына суретіне қарап, ақын 2 жыл мінген көлігінің нөмірінде дұрыс білмейме деп қаласың. Пәтерлердің саны жағынан өзге әріптестерін басы бозып жатқан Айнұр енді халықты несімен таңғалдар екен. Индира Сқақова, жаңа күн. Жаңа жылдық дастарханыңызда әрбір тағам әр елде ерекше мағынаға ие екенін білушімедіңіз. Мысалы, Францияда жаңа жылдық дастарханда міндетті түрде қуырылған күрке тауық, шампан және сырдың бірнеше түрі болады екен. Күрке тауықтың үстелден орын алатын елдер қатарына Ұлыбритания, Греция және Ирландия жатады. Ал Германияда жаңа жылды толықтай піскен үйрексіз қарсы алмайды екен. Сонда Ұлыбританияда жаңа жылдық дастарханның төрінде міндетті түрде ұлттық тәттісі пудинг тұрады. Ал Австрия, Венгрия және Югославия елдерінде керісінше жаңа жылдық дастарханда құстың ешқандай түрі болмайды. Ол елдерде жаңа жылда бақытымыз құстай ұшып кетеді деген сенім бар екен. Италияда денсаулық, молшылық және ұзақ жасау символы ретінде жаңа жылдық үстелде міндетті түрде жүзім, жаңғақ және жасымық болу керек екен. Жапонияда жаңа жылдық тағамдарды өздерінің сенімі бойынша бақыта келетін азық түліктерден дайындайды. Мысалы, теңіз қырыққабаты – бақыт, қуырылған талшын – істе сәттілік, бұршақ – денсаулық, қайнатылған балық – тыныштық пен сергектік, ал уылдырық – бақытты отбасы мен баланың көптігінің белгісі деп біледі. Әлем елдері жаңа жылды қалай қарсы алады? Жаңа жылдық дастарханы қандай екен? Осы және өзге де қызықты деректер топтамасы келесі айдарымызда. Кезекте сіз білесіз бе айдары. Бірге тамашалайық. Жаңа жылдың ең басты кейіпкері Аяз ата. Барлығымызда бала күнімізде Аяз атаны асыға күтетін едік. Әрине, Аяз ата мифологиялық кейіпкер. Ол өте жақсы және адал адам. Дегенмен сіз білесіз бе, бастапқыда Аяз ата өте қатал болған екен. Кезінде солтүстіктің ақсақалы деген мифологиялық кейіпкер болған. Аңыздарға сәйкес ол қапқа балаларды салып алып орманда жүретін адамдарды қатырып тастайтын болған. Алайда 19-шы ғасырда үсті-басы ақ қырау ақсақалды тағы бір мифологиялық кейіпкер пайда болды. Жаңа жылды тойлау батыстан келген дәстүр. Тек батыста Аяз атаны Санта-Клаус деп атайды. Балаларға сыйлық таратып, жақсы ниетпен келетін ақ денелі ақсақалды қалай атау керектігін ешкім бастапқыда білмеген. Содан сырт келбетіне қарап, оны Аяз ата деп атайтын болған. Ата үлкендерге құрмет белгісі болса, Аяз қыстың, ақ қыраудың белгісі. Әрине, әр ел Аяз атаны өз қиялында қалай көрсе, солай бейнелейді. Ал жыл сайын 18-ші қарашада Аяз атаның туған күні тойланады. Бұл мифологиялық кейіпкердің халық арасына танылғанына 2 ғасырдан астам уақыт болыпты.
Сіздермен бірге таңғы ақпараттық танымдық жаңа күн бағдарламасы. Қатарымызға жаңадан қосылған көрмендеріміз болса, қайырлы таң дейміз. Бүгін желтоқсанның 24-ті. Сәрсенбі. Сәрсенбілік жаңа күніңізде жақсы жаңалық көп болсын. Бағдарламамыздың ВКонтакте, Фейсбук әлеуметтік желілерінде ресми парақшаларына кіре жүріңіздер. Ал YouTube сайтынан бағдарламаның толық нұсқасын көре аласыздар. Бүгін қала тұрғындары Артишок театрының аккомпаниаторша қойылымын тамашалай алады. Сондай-ақ бүгін Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында «Прекрасный звук в совершенство» атты камералық музыка концерті көрерменге жол тартады. Еліміздің басқа өңірлеріндегі мәдени іс-шаралар туралы бағдарламамыздың келесі айдарынан біле аласыздар. Келесі кезекте афиш айдар. Бүгін Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында шынайы хайуанат қойылымы сахналанады. Ал Жамбыл Жабаев атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында мерекелік концерт болады. 27 желтоқсанда Астана қаласындағы Сарыарқа республикалық велотрегінде жұлдыздардың қатысуымен жаңа жылдық мерекелік концерт болады. 25 желтоқсан күні Республика сарайында «Жаңа жыл, жаңа жыр» атты мерекелік ән кеш жоспарлануда. Алматы қаласындағы Қастеев атындағы өнер мұражайында Қарағанды облысы Ұлытау ауданы, Жезді тау кен және балқыт өсі тарихының көрмесі өтуде. Шығыс күнтізбесі бойынша әр жыл белгілі бір жануарға арналған. Және жаңа жылдық дастарханның түрлілігі жыл иесінің кім екендігіне байланысты. Жаңа 2015-ші қой жылының тағамдары да осы қызық дәстүрге бағынады. Жұртшылықтың көбісі жаңа жылды қалай қарсы алсаң, солай өткізесің деген сенімде. Және дәл осы себеппен көп деген отбасылар келер жылы молшылық болсын деген үмітпен жаңа жылға алдын ала дайындық жасайды екен. Әрине, әр отбасының өз қалыптасқан дәстүрі және өз сүйікті тағамдары бар. Дегенмен қой жылының дастарханында өзгерістер мен толықтырулар болу керек. Қой шөп қоректі жануар болғандықтан жаңа жылдық тағамдар осыған сәйкес болғаны дұрыс. Бұл жағдайда көкөніс пен ас көктің түрлері көмекке келеді. Жаңа қой жылының тағамдарында салат жапырағы, сәбіз, қырыққабат, қызылшаны қолданған өте дұрыс болады. Тағы айта кетерлік жайт, соңғы аталған қызыл шамыз атақты селтпат шубай салатының негізгі ингредиенті болып саналады. Жаңа жылдық дастарханыңызда жемістер мен көкөністер, сүт коктейльдері, көптеген сырдың түрлері керемет үйлесім табады. Осы тағамдар арқылы келе жатқан қой жылының көңілін ауласаңыз, сізге сәттілігі мен молшылығын аямайды деген сенім бар. Және сондай-ақ жаңа жылдық дастарханыңызды неше түрлі майшамдармен әсемдесеңіз болады. Бұл сіздің қонақтарыңыздың көңілінен шығары сөзсіз. Ал біз әңгімемізді осы жерден үзетіріп, кезекті саяхат айдарына берейік. Үшін жетелде саяхат жасау ауылға барып қайтумен бірдей секілді. Алайда Бүркіт пен Айша еліміздің әсем жерлерінде де демалады. Мәселен, Бурабай өте жиі барып тұрамыз. Енді биыл бара алмадық, бірақ былтыр осы 2 жыл бұрын, 3 жыл бұрын жыл сайын жазда біз Бурабайға барып демалып келеміз. 5-6 күн демалып қайтатын шараларымыз бар. Сондықтан да Бурабай бізге өте қатты ұнайды. Сонымен қатар республикамыздың бір қатар қалаларын да атап өтті. Оның ішінде Бүркіт Мырзаның туған жері де бар. Онсыз болмасы сөзсіз. Өзіміздің оңтүстік өңірі ол Тараз қаласы. Немесе Шымкентке барсақ қатты ұнайды. Өйткені өзіміздің жаңағы жылы сезімдер, жылы адамдар, жаңағы Таразға барған кезімізде Таластың суына түсіп шығамыз, балық аулап шығамыз. Соның барлығы керемет нәрсе ғой. Сондықтан да біз үшін туған жерімізде ол курорт. Бәрекелді, сонда да жиі саяхаттап баратын екінші үйлеріңізге айналған елдерді сұрамай кете алмадық. Ерекше ұнайтын ол тек қана егер теңізі болса, күн ыстық болса және құмы болса болды бізге.
өз басым, мен тек қана ыстық жаққа барған жасым. Даладағы аяздан біздің де жыл құсы секілді жылы жақы ұшып кеткіміз келеді. Әттең тоңының келтесі ай, бірақ бұл сөз сіздерге қатысты емес. Сондықтан 2015 жылдың алғашқы айын қошып қайда өткізбек, соны білсек. Біз жыл сайын жаңа жыл өткенен кейін, мерекесі өткенен кейін осы қаңтар айында біз шетелге жол жүріп кетеміз. Биыл енді құда қалса көре жатармыз. Ендеше ол қызықтарды келесі жылдың еншісіне қалдырсақ, себебі ол күндерге аз қалды. Сондықтан жаныңыздағы сұлу жұбайыңызбен бірге алдағы үлкен мерекемен барша қазақстандықтарды құттықтап қойсаңыздар. Келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Баршаларыңызға тек қана жаңа табыстар тілейміз. Отбасыларыңыз аман болсын. Отбасыларыңызға Алламыз тек қана бақ береке берсін. Жаңа жыл құтты болсын. Отбасылық жұп Бүркіт пен Айшамен сұхбаттасқан Қазына Әбдіғаппар арнайы жаңа күн үшін. Жаңа жыл мерекесі бүкіл әлемде тойланатын, көпшіліктің тағатсыздана күтетін мейрамдарының бірі. Жаңа жылды көпсі жаңа үмітпен қарсы алады, жаңа жылда тілек тілейді. Келер жылдың табысты болуы үшін тура сағат 12-де жасалатын дәстүрлер бар. Я, мысалы, Испанияда сағат 12 болғанда елдің барлығы көшеге шығып, жүзім жейді екен. Жүзім бұл елде табыс пен молшылықтың белгісі болып есептелінеді. Әдетте сағат тілі 12-ре тұрады, және ол 12 айды меңзейді. 12 ай бойы молшылық пен табыс болсын деген ниетте 12 жүзім данасын жеу дәстүрі қалыптасқан екен. Ал Бельгия мен Нидерланды елдерінде қалыптасқан екі дәстүр бар. Оны бұзуға болмайды деседі. Бұл дәстүр патша таңдау деп аталады екен. Отанасы жаңа жылдық дастарханға арнайы бәліш пісіріп, бәліштің ішіне бір дана жасымық жасырады. Жасымық жасырылған кесек, кімге түссе сол адам келер жылы патша болады. Ол патша өзіне патшайым таңдауына құқылы. Ал екінші бұзуға болмайтын дәстүр бірінші күн бүкіл жыл деп аталады. Ол біздің жаңа жылды қалай қарсы алсаң, келер жыл солай өтеді дегенге ұқсас. Бірақ ол қаңтардың бірі күні, яғни жаңа жылдың бірінші күні болады. Бұл күні барлық уайым қайғыны ұмытып, сәнденіп, керемет дайындалған дастархан басында отбасымен уақыт өткізу керек. Эстонияда жаңа жылдық дастарханға жаңа жыл кешінде 7 рет отыру дәстүрі қалыптасқан екен. Ал кей отбасылар жаңа жылдық кешті экран алдында өткізуді ұнатады. Ал біз кезекті кино әлемдегі жаңалықтар туралы баяндайтын кино айдарына береміз. Әлемге әйгілі Time журналы 2014 жылдың ең үздік фильмін анықтады. Бір жыл бойы көрермен көзайымына айналған бұл қай кинокартиналар деп тағатсыздана күтіп отырған боларсыздар. Ендіше уақытты көп созбай үздіктердің үздігін жариялауды бастайық. Үшінші орын «Лего» атты анимациялық фильмге беріліпті. $60 миллион көлемінде қаржы жұмсалған аталмыш мультфильм еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін ұнаған болатын. Балалардың сүйікті ойыншығы атанған Лего құрастырғышының әрбір кейіпкеріне жан бітіріп, көпшілікті балғын балалық шаққа оралтқан еді. Сонымен қола медаль иегері Warner Brothers студиясы түсірген Лего мультфильміне жарайсың дейміз. Привет, меня зовут Эмит. Я собирался без понятия, что здесь происходит. Вообще. Екінші орын Ричард Линклейтердің «Өтпелі кезең» атты кинотуындысына бұйырды. Берлин кинофестивалінің жеңімпазы атанған аталмыш туындының түсірілуіне 12 жыл уақыт кеткен болатын. Басты кейіпкердің балалық шағынан бастап бозбала кезеңіне дейінгі өмірі туралы сыр шертеді фильм. Фильмді көріп отырып, заманның өзгергеніне көзің жетеді. Ты кем хочешь стать, Мейсон? Чем хочешь заниматься? 2014 жылдың ең үздік фильмі Time журналы тілшілерінің ойынша Grand Budapest қонақ үйі кинокартинасы болып отыр. Комедия жанрында түсірілген Уэс Андерсонның бұл фильмі бірде көңілді қамықтырса, енді бірде жүзіңе күлкі сыйлайды. Режиссерлік идея, түсірілім, сценарий бәрі үйлесім тапқандай. Yeah.
Жаңа жылдық дастарханға не әзірлеймін де бас қатырып жүрсіз бе? Ол туралы уайымдамасаңыз болады. Себебі қазір ғаламторда көп деген салаттардың, тіске басарлардың, тәттілердің рецептері берілген. Иә, тәуекел дұрыс айтасын, дәмді етіп ас әзірлеу үшін міндетті түрде аспаз болудың қажеті жоқ. Енді мен аспаз болмасам да, жаңа жылдың алдында бір тәттінің жасау жолын жақсы білемін. Оның аты Аяз атаның қалпағы. Қазір сол тәттіні саған дайындап берсем. Қалай қарайсың? Бәрекелді, жүр дайындап. Сен маған көмектесесің ендеше? Көмектесем. Қазір ас бөлмесі десек те болады. Мінекей, мен дайындап қойдым. Дүкенге барып сатып алып келдім. Қымбат көрермендер, барлық дүкендерде мынандай кек сатылады. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Тоңазытқышта сақталынған құлпынай, қыстың күні бүкіл жерлерде табаласыздар, сонымен қатар тәтті кілегей. Мен жасау жолын көрсет. Мен саған біреуін жасап берейін, сен сосын қайталайсың. Келісті қой? Келісті. Я кексті аламыз, тәтті кілегейді жағамыз. Кілегейді жақсы көретін адамдар көп қой. Сөмен, Аяз атаның қалпағы шығады дейсің. Аяз атаның қалпағын қазір кигіземіз. Мінекей. Бәрекелді. Енді қасық болса, қасықпен де жеуге болады. Ал, сен де істеп көр. Мен дайындайын ба? Әкел. Мен қалпағым әдемірек шығатын сияқты ғой, құрметті достар. Бұл дөңгелетіп істесең де болады, кішірек етіп. Көрдің ба? Екеумізден кім аспазшы екен? Жақсы. Мен? Мен кіп? Әдемірек шықты ғой дейсің ғой. Жарайды, келесілерін. Жақсы. Көрдің ба, мен кі әдемірек? Жақсы, мүмкін дәмі мен кі тәттірек бұл мүмкін. Сен қатты босқа көрсін, Яны. Е? Мен кілегейді жақсы көрем, сол себепті көбірек жағайын дегенім ғой. Жақсы. Келесі. Тәттінің қалпағын кигіземіз. Жарайды, қалған екеуін сен өзің істе. Өйткені мен күн жақтырып тұрған жоқсын сен. Қымбат көрермендер, егерде үйіңізге қонақ келе қалса, шаймен не береріңізді білмесеңіздер, дәл осындай Аяз атаның қалпағын 1-2-3 минуттың ішінде әзірлеп бере аласыздар. Мінекей, тәуекел соңғы кексті бітірді. Енді бұл кекстердің қалпағын кигізіп қояйық. Бес қалпақ шықты, құрметті достар. Жақсы. Екеуін Диана жейт, үшеуін мен жейм. Бәрекелді, өздеріңіз байқағандай, мінекей, әдемі және тез дайындалатын тәтті. Астарыңыз дәмді болсын. Жұлдызды ғаламтордың бүгінгі жаңалығымен де бөлісе отырайық. Отандық жұлдыздарымыздың бәрі болмаса да, біразы жаңа жылға дайындық жүргізіп жатқандарын өз парақшаларына жариялап та үлгерді. Әйгерім Қалаубаеваның инста парақшасы жаңа жылдық суреттерге толып қалыпты. Өзі ақша қардай болып аппақ киінген Әйгерім Аяз атамен суретке түсіп те үлгеріпті. Әйгерім ханым алдағы жаңа жылдық ән кештеріне қызу дайындық үстінде екенін білдік. Ал біздің Макосе болса, жаңа жылдық мерекенің жақындап келе жатқаны жан-жақтан сезіліп тұрғанын айтады. Әрине, мақпалға мерекенің ерекше әсер етіп жатқаны біліні бақтыр. Тіпті бойы өзінен ұзын шыршада құрып қойыпты. Ал Инстаграмның белсенді жұлдызы Нұрлан Испанов әрдайым суреттерін жүктеп, өз оқырмандарымен бөлісіп отырады. Бүгінде әріптестерімен түскен суреттерін көріп отырмыз. Бұл суретті жаңа жылдық түсірілім арасында түскен болса керек. Ия, осылайша біздің жұлдыздарымыз алда келе жатқан жаңа жыл мерекесіне үлкен дайындық үстінде. Жұлдызды ғаламтордың жаңалығымен бөліскен мен Бақтис Полова арнайы жаңа күн үшін. Осымен жаңа күннің сәрсенбілік шығарылымы аяқталды.
Бүгінгі сәтті сәрсенбінің таңын қарсы алған менің әріптесім Тәуекел Мүсілім. Және Диана Қырықбай. Жаңа күндеріңіз жақсылыққа толы болсын. Жаңа күнде басталған ісіңіз оңды болсын. Ал біз кезекті әріптестерімізге береміз, сонымен қатар Тәуекел екеуміз келесі сәрсенбіге дейін қош болыңыздар дейміз. Сау болыңыздар. Жанна Кунда Хабари продолжается. На календаре 24 декабря, среда. Светлана, скажи, пожалуйста, а какой вид транспорта тебе больше по душе? Ты знаешь, в сегодняшнем дне, в нашем современном мире, тот, который быстрее доставит меня в назначенное место или в какой-то определенный пункт. Да, ты знаешь, что в 1829 году самым быстрым транспортом были омнибусы или паровые машины. Их скорость достигала аж 24 км в час. Всего лишь? И это тогда считалось быстро. Трудно представить, как тогда люди жили без поездов и самолетов. Вот только представь, Серик, путь от Астаны до Алматы пришлось бы тогда преодолевать целых двое суток. На омнибусе, да. Ну, между прочим, для автора первого парового автомобиля Ричарда Тревитика, который, кстати, был продемонстрирован именно 24 декабря, только вот уже в 1801 году, такой промежуток времени был бы на самом деле самым желанным. Ну, а спустя 5 лет паровой омнибус установил первый для тех рекорд по надежности – 2740 километров без какого-либо ремонта. Однако, несмотря на это, серьезной преградой развитию паромобилей стали лошадки, которые пугались при виде грохочущего и извергающего пары экипажа и становились просто неуправляемыми. Ну и в результате в 1865 году был принят так называемый закон о красном флаге, согласно которому перед каждым самоходным экипажем не ближе 55 метров должен был идти человек, предупреждающий о возможной опасности. Да, человек. Глашатый, идущий перед транспортом пешком. Да, но это еще не откровение. Самое главное, чистосердечное признание нас ждет впереди. Смотрим. Сегодня своими откровениями поделится американский актер театра и кино Филипп Сеймур Хоффман. Я стал актером случайно, я всерьез занимался борьбой, а потом здорово повредил себе шею. С борьбой было покончено. Я уже собрался переметнуться в бейсбол, и тут вдруг влюбился в одну девчонку. Нужно было чем-то поразить ее, и я подумал, может стать актером? Помню, в ту ночь я спросил у Бога, «Господи, можно я наплюю на бейсбол? Ведь я так люблю эту девчонку». Я не услышал ответа, но, судя по всему, он сказал «да». Многие люди за глаза называют меня толстяком, другие говорят, что я коротыш. Кто-то пишет, что мое лицо напоминает тесто, а волосы паклю. Но послушайте, я же довольно привлекательный человек. Только почему-то никому не приходит в голову описывать меня с привлекательной стороны. Я все жду, что кто-нибудь напишет про меня, что я симпатичный или интересный. Но, к сожалению, все молчат. Candace Everdeen is a symbol. They're gonna hate her so much, they might just kill her for you. I did everything I could. Сегодня, когда люди смотрят на меня на улице или в кафе, я понимаю, это значит, что я стал узнаваемым. И вовсе не значит, что в моей бороде застрял здоровенный кусок пищи или что-то похуже. Но я очень боюсь того, что в один прекрасный день кто-нибудь вылупится на меня, а я буду ему улыбаться как старому знакомому, не замечая, что из моей бороды торчит здоровенный лист салата. Моя жизнь проходит в состоянии вечной паники. Звучит как приговор, но мне это всегда помогало. Наверное, где-то в глубине души я хочу жить так, чтобы делать одновременно что-то одно. Но на деле я делаю миллион разных вещей. Я играю в кино и театры, ставлю пьесы, а недавно я приобрел театральную компанию в Нью-Йорке. Отсюда и берется паника. Все эти дела не позволяют мне расслабиться ни на секунду. Полагаю, я даже умру в панике. Но с недавнего времени эта мысль стала мне даже симпатична. Это были откровения американского актера театра и кино Филиппа Сеймура Хоффмана.
А знаешь, я решил в Новый год обзавестись новыми привычками. Ну, какими? Надеюсь, что привычки будут полезны, не вредны? Да, конечно. Ну, вот, например, да, так. Во-первых, каждое утро я планирую начинать со стакана теплой воды с лимоном. Ну, хорошо, про воду с лимоном я слышала, привычка хорошая. А вот о том, что вода должна быть обязательно горячей, об этом я слышу впервые. Ну, знаешь, вот именно горячая вода, ну вот не кипяток, она вымывает шлаки и токсины из организма. Если проделывать эту процедуру ежедневно, то можно через некоторое время привести в норму пищеварительную систему. Ну и к тому же лимонный сок стимулирует печень на выброс токсинов, а вода их выводит. Да, и, кстати, таким же очищающим и оздоровительным эффектом обладает и мед. Одной ложки меда перед едой будет достаточно, чтобы помочь вашему организму восстановить силы и очистить его от шлаков. Мед – самый мощный источник витаминов и микроэлементов, фруктозы, глюкозы, которые хорошо заряжают наш мозг. Да, благодаря наличию в меде эргогенного компонента или так называемого элемента повышения работоспособности, можно повысить свою работоспособность на весь предстоящий день. Ну, надеюсь, наши телезрители оценят эти полезные советы. Да, предлагаю не останавливаться и продолжить их в нашей следующей постоянной рубрике «Утренние советы». Новый год – особый праздник для всех. Он дарит детям и взрослым ощущение волшебства, сказки, надежду на лучшее будущее. В новогоднюю ночь загадываются желания, дарятся подарки, а в народе и вовсе ходит поверье. Как Новый год встретишь, так его и проведешь. Поэтому к такому волшебному празднику лучше готовиться загодя. Вариантов встречи Нового года очень много. Все зависит от фантазии людей. Можно, конечно, встретить дома, можно поехать в загородный комплекс. Сейчас очень популярно стало, когда несколько семей собираются, выезжают в загородный комплекс с ночевкой, с детьми, для того, чтобы, во-первых, встретить Новый год, а во-вторых, потом утром покататься, например, на лыжах, на санках покататься. Ну и, конечно же, ресторан, это еще никто не отменял. Единственное, конечно, в ресторане может быть подороже. Сейчас цены, конечно, кусаются. А что нынче популярно среди наших казахстанцев? Если смотреть вот в этом году, именно загородный комплекс. Уезжает на 2-3 дня, отдыхают с детьми. Главные гости Нового года – это, безусловно, Аяз-ата с внучкой, Дед Мороз со Снегурочкой. Без них просто невозможно представить праздничное мероприятие. Я хочу подчеркнуть, что именно взрослые больше хотят, чем дети. Видеть их на своем празднике. Конечно, нам всем порой охота окунуться в беззаботное детство. Назерке Садыкова, Эльнур Касиман, Жанакын. Светлана, знаешь, я обратил внимание, что в канун Нового года в теле и радиоэфире увеличивается количество позитивных энергичных песен. Так это же здорово. К примеру, одной из таких песен, которая поднимает настроение, является композиция Рики Мартина «Living La Vida Loca». Да, кстати, сегодня этот исполнитель отмечает день своего рождения. Мало кто знает, что еще 6-летним мальчиком, едва сев за парту, Рики начал петь в школьном хоре. А уже в 19 лет пуэрториканский юноша, дебютировав в 1991 году с альбомом Рики Мартин, сам того не зная, запустил бомбу замедленного действия. И к концу 90-х годов, стараниями еще ряда его энергичных коллег, весь мир накрыла мода на страстные мелодии и горячие ритмы Латинской Америки. Да, это точно. Музыка в стиле латино – это нечто особенное. Она искренняя, душевная, страстная. В 1998 году Мартину была присуждена премия Грэмми. Его последний альбом был назван лучшим латинским альбомом популярной музыки. Жаль, что сейчас о нем мы мало слышим, но, как, впрочем, и о многих других тех звездах эстрады. Ну, отчего же? Вот, например, наша рубрика «Звезды шоу-бизнеса» всегда в курсе всех событий из жизни популярных людей. Смотрим. Звезда фильмов Лари Крофт Анджелина Джоли заболела ветрянкой, причем болезнь нарушила все ее планы. Актриса не сможет присутствовать на премьере своего фильма «Несломленный», который, по словам самой Джоли, очень много для нее значит. Кстати, недавно она выложила в интернет видео, на котором объясняет свое исчезновение и извиняется перед поклонниками. «Я просто хочу быть честной, поэтому поясню, почему не смогу присутствовать на ряде мероприятий в течение нескольких дней. Прошлым вечером я обнаружила, что заболела ветрянкой», — сказала звезда. При этом она поделилась своими планами на ближайшее будущее – сидеть дома, чесаться и скучать по всем. Отметим, это не первая неприятность, с которой пришлось столкнуться Джоли в последнее время. Так, в начале декабря стало известно, что актриса попала в серьезное ДТП в Лос-Анджелесе. У ее автомобиля взорвались сразу две шины, в результате чего машина на полной скорости влетела в ограждение.
Киану Ривза не признали на собственной вечеринке. Актеру пришлось отстоять в очереди 20 минут, чтобы попасть на тусовку, посвященную завершению съемок его нового фильма «Дочь Бога». 50-летний актер выглядел как обычный посетитель, и ни секьюрити, ни остальные гости его не узнали. Шофер Ронни Саншайн, который обычно возит местные рок-группы, рассказал, что глазам своим не поверил, когда увидел актера стоящего клуба «Леонора» в районе Челси. Шел дождь, а Киану просто терпеливо ждал, когда выйдут двое его друзей. Он не вел себя как богатая знаменитость, и поэтому я решил, что он просто рок-н-ролльщик, рассказал водитель. Владелец клуба Ноэ Лешман извинился за то, что звезде пришлось стоять под дождем, но отметил, что сдержанное поведение Киану Ривз согласуется с его простоватостью. Звезда фильма «Ночь в музее» Бен Стиллер провел на премьеру комедии «Обезьяну». В Нью-Йорке состоялась премьера третьей части семейной комедии Шона Леви «Ночь в музее. Секрет гробницы». И на ней появился Бен Стиллер с семьей. Оуэн Уилсон, Рами Малек, а также обезьянка Кристал Манки. Звезда серии фильмов о приключениях охранника музея Ларри Дейли. К слову, в этом фильме Робин Уильямс исполнил свою последнюю роль экспоната скульптуру Теодора Рузвельта. Доброе утро, дорогие телезрители. Сегодня католики отмечают сочельник, день накануне Рождества Христова. Название сочельник происходит от слова «сочево». Это особая зерновая каша с медом и фруктами. Традиция не вкушать пищи до первой вечерней звезды связана с воспоминаниями о явлении звезды на востоке, возвестившей о рождении Христа. Да, обычно во время ужина присутствующие обмениваются обладками, такими пластинками из пресного хлеба с фигурным рисунком, который символизирует тело Христа. Отломив кусочек обладки, получивший его в дар, произносит доброе пожелание. Это очень трогательный и важный момент вечерней трапезы. Также распространен обычай оставлять за рождественским столом незанятое место. А если кто-нибудь придет в дом в Рождество, то будет принят как родной человек. Кстати, по одной из версий, именно с этого дня начинаются святки. Ну, а я не знала. Давай посмотрим, что еще интересного таит себе этот день, 24 декабря. В этот день, 104 года назад, родился Баужан Мамушева, легендарный военный деятель, русско-казахский писатель, участник Великой Отечественной войны. В этот день, 70 лет назад, на сцене Казахского академического театра оперы и балета впервые была поставлена опера «Абай». В этот день, в 1928 году, родился Калтай Мухамеджанов, народный писатель Казахстана, драматург и театральный критик. В этот день, 90 лет назад, Албания стала республикой. В этот день, в 1946 году, родился Леонид Филатов, советский российский актер. 24 декабря, 94 года назад, прошло последнее выступление на сцене великого тенора Энрике Кароза. 24 декабря 1906 года в США начинает работу первая радиовещательная станция. 24 декабря 1990 году состоялась свадьба киноактеров Тома Круза и Николь Кидман. Сегодня день рождения человека-легенды. 24 декабря в 1910 году родился военный деятель, полководец, герой Советского Союза, русско-казахский писатель, участник Великой Отечественной войны Бауржан Момышулы. Мало кто знает, что он был кумиром для Че Гевары, а Фидель Кастро на вопрос, кого вы могли бы назвать героем Второй мировой войны, ответил: героя книги Александра Бека «Волоколамское шоссе» казаха Бауржана Момышулы. Имя Момышулы включено в ряды народных героев вместе с легендарными батырами Красной, Саем, Богимбаем, Кабанбаем, Нурызбаем, Исатаем и Махамбетом. Да, Бауржан участвовал в 27 боях, обороняя Москву. Гвардии капитан Бауржан Мамышулы стоял насмерть со своим полком. Был ранен, но поле боя не покинул. Панфиловская дивизия, где он служил, олицетворяла дружбу народов, поскольку ее бойцы были представителями 36 национальностей. Дивизия на 40% состояла из казахов, на 30% была укомплектована русскими, еще 30% представителей других 26 народов Советского Союза. Любить свой народ не значит ненавидеть другой, говорил Бауржан Мамышулы. И эти слова перекликаются с другими, не менее важными, из послания президента Республики Казахстан Нурлужол «Путь в будущее», где говорится о нашем дружном многонациональном государстве. Ведь нам есть чем гордиться. Совершенно верно. Это подтверждает рубрика «Под одним небом».
Виталий Кан – настоящий профессионал своего дела. От его приготовленных блюд так и веет восточным ароматом. Причем эти лакомства готовятся прямо на глазах удивленных посетителей. Это традиционная корейская кухня. Это одно из самых старых древних блюд получается. Бульгоги. Это у нас маринованная говядина, это уже новшество. Также есть разные другие блюда. Мы их называем сетами. Оно к нам пришло с древними традициями. Свекровь выбирала себе снопу. То есть для своего сына. То есть это приглашали дома, либо в данный момент в ресторанах. И как сноха готовила, собирала это блюдо. То есть это блюдо собирается так. В лист салата закладываем разнообразные салаты и мясо с тремя видами соусов. То есть, как она кормит своего супруга. То есть, это вот блюдо чисто семейное. Это блюдо готовится на основе древнего китайского рецепта и маринуется только на натуральных продуктах. Буквально пару минут и будет готово. Если мужчина, говорят, что раньше, если он палочками не мог удержать говяжий масел, то он еще не достиг уровня мужчины. Если женщина не может кормить своего мужа и ухаживать, то тоже еще не женщина. Но в данное время на эту процедуру не особо обращают внимание. Жениться, можно сказать, только по любви. Корейская кухня, она считается очень полезной, то есть здоровой пищей, потому что кушается все свежее. Мы никогда не готовим, допустим, дома, да, сразу много. То есть, как правило, вот по корейской посуде, если посмотреть, вот по национальной видно, что супы готовятся порционно. То есть это мы на раз приготовили свежее, сразу поели, все. Давайте отведаем это восхитительное свежее мясо и оценим его на вкус. Уважаемые телезрители, вы не ошибетесь, если придете в корейскую кухню. Приятного аппетита! Назирки Садыкова, Михаил Волобуев, Ильхам Аюпов, Жангакун. Светлана, скажи, пожалуйста, а ты сегодня не заметила ничего такого странного? А что ты имеешь в виду? Ну, например, может быть, утром каша перекипела или там вороны перелетали стаями с места на место? Ну, во-первых, я завтрак готовлю в мультиварке. Во-вторых, ворон сегодня не видела. Вообще, к чему ты это все спрашиваешь? Это просто народные приметы, которые никогда, как говорят, не ошибаются. Если бы все, что я перечислил, случилось сегодня, то точно была бы метель. Да? Ну, в вопросах погоды я, например, предпочитаю доверять профессионалам. Светлана, поделись, пожалуйста, своим, таким обширным новогодним меню. Ну, как я тебе сказала, оно уже почти готово. И все-таки я его стараюсь для своих близких держать в секрете, в том числе и для своих коллег. Но знаю одно, что 1 числа мы все точно сможем увидеть яство со многих новогодних столов. Это как? Ну, с помощью Инстаграма, конечно. Уверена, что такого количества новогодних блюд не увидишь больше нигде. Да, точно, ведь... Инстамир просто огромен, и он не стоит на месте. Кстати, это подтверждает наша следующая постоянная рубрика «Инстамир». Сегодня мы вновь посетим Инстамир известных личностей. К
Кстати, Новый год для каждого артиста – событие хоть и приятное, но хлопотное. Предпраздничные дни забрали последние силы у Анны Семенович. Ведь певица готова отказаться даже от полноценного сна, только бы поклонники и зрители были довольны. Внимательные фанаты подметили, что даже в процессе создания праздничного макияжа эмоции у артистки совсем уж безрадостные. Юлия Савичева, напротив, в эти предпраздничные дни чувствует себя совершенно счастливой. Потрясающие эмоции на выступлениях и не только. Чего уж тут скрывать, если ждешь какое-то событие, оно непременно оправдает все твои ожидания. Анита Цой. Вот кто действительно основательно готовится к предстоящему торжеству. Она обзавелась символом будущего года – овечкой и даже дала ей оригинальную кличку. Животным артистка не расстается даже ночью. Анита, кстати, мастерски украсила уже не первую в этом году елку. Ну и, конечно же, каждая представительница прекрасного пола в новогоднюю ночь мечтает быть настоящей королевой. На что не пойдешь ради красоты. А еще Анита Цой активно экспериментирует с новогодними нарядами. Пока остановилась на этом. Ну а вообще, недаром же говорят, как встретишь Новый год, так его и проведешь. Пускай в ваших домах царит теплая атмосфера и, конечно же, не забывайте создавать свои яркие праздничные снимки. Светлана, скажи, пожалуйста, а ты не думала о том, чтобы в Новый год начать новую жизнь с новым именем? Ну, а вообще, если честно, насколько я знаю, смена имени влечет за собой и изменения в судьбе. Поэтому тем, кто все-таки это решил сделать, стоит 100 раз подумать. Да. А вот Виктор Николаевич Билан ни на минуту не задумался, когда менял не только имя, но и фамилию. Ведь не прогадал, кстати сказать. Карьера Димы Билана, кстати, сегодня у него день рождения, сразу пошла вверх. Ну, это уж верно. Да. Дима Билан – это его псевдоним. Как корабль назовешь, так он и поплыл. Да. Ты права. К примеру, вот мне известно, что название компании должно легко обыгрываться. Согласна. И тогда оно будет легко запоминаться. А еще будет здорово, если название будет ассоциироваться с чем-то приятным. В этом случае имя само по себе будет делать неплохую рекламу этой компании. Да. О других хитростях из мира рекламы в нашем следующем специальном репортаже. Новый год уже на подходе, и в преддверии праздника мы решили собрать лучшие новогодние ролики последних лет, которые доказывают, что новогодняя реклама – это настоящее искусство, и не каждому под силу с ней справиться. Всего за какие-то 1,5 минуты с помощью простых жизненных ситуаций и деталей создателям ролика удалось передать атмосферу праздника, домашнего и теплого. Ведь Новый год – это семейный праздник, о чем с легкой непринужденностью нам напоминают авторы видео. Новогодние ролики от британского ритейлера Джона Льюиса – это всегда шедевры. История снеговика, проделавшего опасное путешествие ради своей второй половинки, доказывает, что для любви нет никаких преград, особенно под Новый год. Before flying, the guests were in their beds. Visions of traveling. А эта рекламная кампания крупнейшего канадского авиаперевозчика заставила поверить чудеса в весь аэропорт и еще 32 миллиона человек, которые посмотрели этот ролик. Booth.
Доброе утро, друзья. И с наступающими праздниками, дорогие телезрители. Жду не дождусь Нового года. Я все еще как в детстве, честно признаться. Вот утром просыпаешься и ждешь подарков под елкой. И что, находишь их там или под подушкой, может быть? Представляешь, да, Дед Мороз, а Аязата до сих пор мне их туда подкладывают. Да, а ты сам даришь подарки? Ну, конечно, только вот мне не всегда удается угадать с выбором, бывает такое. Ну, тогда, Сири, как и многим другим нашим телезрителям, советы программы «Жена Кун» не помешают. Да. По-моему, в нашей программе мы уже об этом говорили. И не только об этом. Советую заглянуть на сайт телеканала «Хабар», хабар.кз, или найти нашу программу в социальных сетях, в Фейсбуке, ВКонтакте, Инстамире. Ведь там можно увидеть все эфиры, которые были до сегодняшнего дня. И все интервью с нашими гостями, интересные сюжеты и последние новости. А еще можно участвовать в различных викторинах, розыгрышах и конкурсах и получать призы. И, как всегда, найти нас просто. Достаточно набрать в строке поиска название программы «Жена Кун», и вы нашли нас. Да, подписывайтесь, комментируйте, радуйте нас своим общением. Ну а сейчас пришло время самой сладкой рубрики нашей программы. Время наших балапанчиков. Я вам желаю много колечек и платьица. Я хочу, чтобы они провели весело Новый год. Пирожные, шоколадки, фондю. Пожалуйста, детям пришел Дед Мороз. С Новым годом! Я хочу, чтобы они всегда были счастливыми, богатыми, чтобы всегда были веселыми. С Новым годом! С Новым годом! Дорогие друзья, это утро, среду, 24 декабря. С вами с удовольствием встречали Светлана Коковинец и Серик Акишев. Спасибо вам, что были с нами. Впереди рабочий день, пусть он будет светлым, удачным. И не забывайте, впереди предпраздничная неделя. Проведите ее достойно. Да. До скорой встречи, друзья. В эфире телеканала «Хабар», программа «Жена Кун». Мы продолжаем каждый день дарить вам предновогоднее и новогоднее настроение. Пока. Пока.